адамдар саны 2 миллионнан асады. Олардың 45 мыңға жуығы қарттар үйін мекендеген қариялар болса, 20 мыңнан астамы қараусыз қалған жалғыз басты жандар. Ниеттің бүгінгі тақырыбы қазыналы қарттар деп аталады. Жас күнімде бейнет бер, қартайғанда зейнет бер деп дана халқымыз бекер айтпаса керекті. Өз өсірген ұл-қыздың қызығын көру кез келген ата-ананың арманы емес пе? Ниеттің дүйсенбі күнгі эфирі қазыналы қарттарға арналды. Қарттар үйін мекен еткен қариялардың жай-күйі қалай? Оларды не мазалайды? Ақсақалдарымыз қартайған шақта ардагерлер үйінен орын іздеп келулеріне не себеп болды? Осы сұрақтардың аясында студия қонақтарымен сұр сұхбат өрбіді. Неше балаңыз бар? Бір қызым бар. Немерелер бар ма? 4 немере бар. Келіп тұра ма? Келіп тұрады, келіп тұрады. Сіз оларға барып тұрасыз ба? Мен де анда-санда барам, бұл өздері келіп тұрады енді. Енді қарттар күнінде той томалақтан әкеліп тұрады, келмейді деп айтуға болмайды. Жақсы. Оларға мен ауыршылық жақсыма, ол осында тұрған. Және бір бөлмелі, оған 4 балама қыстырлам қалады деген. Енді арасында мына қарттар үйінің өмірінен де іштеріңіз пысатын шығар. Немерені сағынып, үйге барып, төсекке барып жатқыларыңыз келеді шығар үйдің. Келеді ғой, мен өзі қыдыруды көп, аса көп, жас келгесін шықпаймыз қайда. Тиішті ойлаймын қалқам, жаңа айттым ғой, қайра-қайра несін айта береміз. Келіп, ағамның балалары келіп тұрады, рахметтен. Бәрі келіп тұрады, жақсы, әуре болмаңдар деймін бізге. Анау мынауларына кеп, бізде 5 мезгіл тамағымызды береді, не керек артық. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Айымторы Тайғаринова бүгінде қарттар үйінде тұрады. Мемлекет берген 3 үйінде көмекке мұқтаж жандарға сыйға берген. Өмірін өнер жолына арнаған Айымтор апа қазіргі таңда жалғыз басты. Қараушысы жоқ қарттардың тізімінде. Маған берді. Мен сосын сол жаңағы 3 баламен келгеннен кейін сол келіншекке бердім. Ол кісі өзінің атына өткізді ол үйді. Иә, сонда тұрыпты. Одан кейінгі 2 үй. Одан кейін двухкомнатный. Арасында біраз уақыт өтті ғой, екі комнатты үйді берді. Оны бір актрисаның шешесі соқыр болып қапты. Соқыр болса, жаңағы олардың анандай жапаны үйде тұрады ғой, тұрған. Сол жерде тұра алмайды екен, оның үстіне шалы сондай бір мазасыздау болған. Сөйтіп олар жаңағыдай тоже далада қаңғырып қалғандай болып. Соларға бердіңіз. Қарттар үйінен келген сарапшы мамандарымыздың пікірінше, көп қариялар бұл жерге өз еріктерімен келеді екен. Олардың басты мақсаты тыныштықта өмір сүріп, замандастарымен сыр тарқату. Қарттар үйінде бір-бірімен араласады, сөйлеседі. Жаңағы тамағында уақыт, мысалы үшін дәрісінде уақытында берілмей қалады. Мұнда енді уақытында дәрісі де беріліп отырады, жаңағы апару массажы болама, жаңағы егерде қолының шамалар келмей жатса, жаңағы бізде еңбек терапиясы дейді, сондайға апарады, ЛФК дейді, сондай-сонда көменді жұмыстар жүріледі. Ал екі келін сүріп, немерелерінің ортасында шалқып өмір сүріп жүрген ханым апай, қартайғанда баланың қызығын көру керек дейді. Бейнеттік зейнеті деген осы болар. Мен немерелерімсіз өмірім жоқ. Оларды келінім апарама, апармайма. Шалбары жыртыла ма, жыртылмай ма, оған келінге қызық емес. Өзім тігем, өзім үтіктем, өзім апарам, алып келем. Студиямызға келген тағы бір кейіпкеріміз Сұлушаш Елубайқызы қарттар үйіне баруға түбегейлі қарсы. Қауқарсыз шақта үйге сыймадым деу, жай сылтау дейді. Көңіл сыйса, балаңның шаңырағынан бір бұрыш табылады дейді ол. Бағанадан бері бағдарламаны тыңдап отырып, қарттар үйіне қарсымын. Әркімнің 3-4-тен 5-6-дан балалары бар. Сол балалардың ішінде біреуінің жүрегінде имандылық ұялап, біреуінің мейірімділігі жоқ па деп ойлаймын. Өзім балалардан бөлек тұрсам да, балаларым келген күні, немерелерім келген күні бізге айт пен той ол күн. Әженің етін сағындық, пирожкиін сағындық деп келгенде, мен соларға барлық тамақты жасап, келіндерімді күтіп, солармен бірге шуласып, әнімді айтып, қызық. Қарттарымыз қараусыз қалмасын, әр бала ата-ана алдындағы міндетін орындап, үмітті ақтасын деп шығарылымды аяқталады. Әр шаңырақта ұлттық арна қосулы болсын. Ниет бізден, амал сізден. Данерке, маған 3 бұрышты кубикті көрсетші. Дұрыс. Әзере,
көк түсті көбекті әперші. Көк түсті көк. Жоқ ол емес. Жоқ. Жанерке, айтып жерші. Көк түс қандай болады? Аспан көк. Бере қой. О, мінекей. Бір емес екеуін бердің қой. Дұрыс. Міне мынау көк түс. Е? Есіңде сақта, е? Аспан түсті көк осындай. Жақсы мінекей. Алып қоя қой. Ол да дұрыс, ол да көк. Міне мына көбіктерді ала қойындар. Жақсы. Бала біздің ертеңіміз, сол үшін де біз адам да, қоғам да бар жақсыны балаларға беріп, олардың дамуы үшін аянып қалмауымыз керек. Әрбір ата-ана өз баласының дені сау, ой-өрісі дамыған, дүниетанымы кең, абайша айтқанда толық адам болып қалыптасу үшін қолдан келгеннің бәрін жасайды. Олардың қалауын, сұранысын заманауи әрі сапалы заттармен қанағаттандыруға тырысады. Кенеше отыр, ойыншықтармен ойнай тұр, иә? Балаға қандай ойыншық береміз? Мынау шүкір, көзіне тығып алса, жоқ, басын ауыртып алады. Иісі жағымсыз, бұл да жарамайды. Жоқ, бұны жұтып қояды. Аузына салады, микроб. Ең қолайлысы телефон шығар. Жоқ, бұл да шешім емес. Не істеу керек? Дұрыс. Ойыншық бала үшін жай ермек қана емес. Ол оның дамуына тиімді құрал, қимыл қозғалысты сезім ағзаларын, тіл түсінуді жетілдірудің бастамасы. Балаңыз қандай ойыншықпен ойнап жүр? Ойыншықтардың сапасы бағасына сай ма? Балаға қалай ойыншық таңдау керек? Біз бүгін осы сұрақтарға жауап іздейміз. Армысыздар, эфирде Ниет әлеуметтік жобасы сіздермен Гүлназ Әлімгерей. Еліміздегі балаларға арналған ойыншықтардың 99% шетелден кіреді. Олардың құрамындағы формальдегид қосындысы мен толуол сұйықтығы мөлшерден артық. Ойыншықтардың сапасына кім жауапты? Сауда нүктелерінде сатылып жатқан балалар ойыншықтарының 40% белгіленген халықаралық нормаларға сәйкес келмейді. Ойыншықтар арқылы бала қандай ауруға душар болуы мүмкін? Ойыншықтар баланың санасына өзгелдің идеологиясын сіңіре ала ма? Балалар ойыншығы контрафакт. Мұқият болыңыз. Еліміздегі балаларға арналған ойыншықтардың 99% Қытай, Түркия, Украина, Беларусь елдерінен келеді екен. 1% ғана өзімізден шығады. Бүгінде сауда айналымында ойыншықтардың саны көп болғанымен сапасы өкінішке орай сын көтермейді. Қыруар қаржыға сатып алған ойыншық баланың ойынына шыдас бермей, әп сәтте істен шығады. Әрі дені қытайлық ойыншықтардан бөлінетін иіске бала түгілі, мына біздер төзуіміз мүмкін емес. Сапа. Бұл ойыншықтарға қатысты шағымның басы. Алғашқы кейіпкерімізді студияға шақырмас бұрын экранға назар аударайықшы. Таңшолпан Өтеген екі баланың анасы. Балаларына қалаған ойыншығын сатып алғысы келеді. Алайда аузы күйген үрлепшет. Былтыр слаймнан ұлында аллергия пайда болған. Содан бері барлық ойыншықтың сапасы жақсы екеніне күмәнді. Балаларының болашағына алаңдайтын Таңшолпан ханым бүгін біздің студияда қонақта. Қарсы алайық. Келіңіз, Таңшолпан. Көрлетіңіз. Мына жаққа отырсаңыз болады. Қош келдіңіз. Таңшолпан, аллергияның слаймнан екен қайдан білдіңіз? Біз бірінші дүкеннен сатып алдық, балам қоярда қоймай жылады. Соны ол сырты өзі түрлі түсті ғой, бала қызығатындай. Сосын үйге алып келдік, үйге алып келген кезде ұстады анау слаймды. Кәдімгі ол сағыз сияқты былай созылады, үлкен болып жайылады. Соны ұстады, шамалы ойнады. Сосын бір жарты сағаттай уақыт өткеннен кейін қарағанда қолына жерлері қызара бастады, күйген сияқты болып. Сосын мен қорқып кеттім. Одан алдын естігенім бар, менің үйдегі сіңілім, мына кукла ол бар ғой, соны сатып алғанда содан аллергия шыққан, қолдары прям бөртіп, қызарып кеткен. Сосын мен баламда кішкене ыңғырсып қышына бастады қолдары. Сосын мен қорыққанымнан үйге тез педиатр шақырдым, балалар дәрігерін. Үйге шақырып, супрастин беріп, кішкене қызылғаны басылды шамалы қызарғаны. Ол прям күйген сияқты болып қызарды қолы. Жасы нешеде баланың? 2 жаста.
Негізі бірден слаймды қолына алған кезде қызара бастады ма? Жоқ, шамалы уақыт өтті ма? Шамалы уақыт өтті, бір жарты сағаттан кейін. Мазасы қашып, прям ыңырсып өзі не қылды да? Сосын мен қарасам, қолы прям қызарып тұр екен. Негізі бұған дейін аллергиясы бар ма еді? Жоқ, аллергия болған жоқ. Ешқандай ойыншықтан да, ешқандай неден аллергия жоқ. Дәрігер не деді? Аллергия деді, сосын супрастин берді кішкене. Сол ойыншықтан слаймнан деп отыр. Өйткені менің балам оған дейін одан ешқандай аллергия болған емес. Сосын қай уақытта қызарғаны кетті? Бір шамалы 2 рет бердік супрастинді, содан кейін басыла бастады кішкене. Одан кейін енді слаймен ойнамайтын болған шығарамыз. Иә, өзім де бермейтін болдым. Қанша жыласа да, енді сразу оны тастадық, апарып. Қазір енді қандай ойыншықтармен ойнайды? Қазір енді барынша үйдегі ойыншықтармен ойнайды, сапалы ойыншық алуға тырысамын. Мен ойлаймын, оның сапасын қайдан білесіз, сапалы екенін? Сапалы екенін енді мен барынша сертификаттары бар ойыншықтарды алуға тырысамын дүкендерден. Дүкендерде бағасы қымбат емес пе? Дүкендерде бағасы қымбат, сол ата-аналардың көбісі енді барлығымыз сапаға емес, бағасына көп көңіл бөледі. Бағасы арзан ойыншықтар олар базарда, яғни олар жаңағы мүмкін олардың сырты қатталмаған да, шаң күйінде де сөрелерде тұра береді базарда, бағасы да арзан. Сырты жылтырақ болғанымен оның сапасы өте нашар, оны ата-аналар алады, балаларына береді. Есесіне баланың денсаулығына зиян дейсі ғой. Жақсы, Таңшолпан, бізде студияда педиатр маман отыр. Ұлжан ханым, қош келдіңіз. Мына алдыңызға келген балалар осындай мәселемен жиі ұшырасып жата ма, мына аллергияны айтып отырмыз? Әрине, қазіргі таңда бұл үлкен мәселе болып тұр. Өйткені ойыншық тек қана баланың бір жай ғана құрал емес, ол баланың дамуына, болашаққа деген жаңа талғампаздығына, жаңағы өнерге жол ашуға дейміз ғой. Техникаға қызығушылыққа көп жаңағы өзін жаңағы ашатын ойыншық деп айтамыз. Әрине, әрбір ата-ана, мысалы Таңшолпан кейіпкеріміз айтып жатыр ғой, әрбір ата-ана өзінің баласына ешқандай ойыншықты жаңағыдай аянып қалмайды. Әрине, сапасы деп жатырмыз қазіргі таңда. Мысалы, мынау өзім енді педиатр, невропатолог дәрігер болғандықтан, балаларға қазіргі таңда тек қана сапасы немесе жаңағы бағасы деп жатырмыз. Мынау дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсынысы бойынша да балаға тек қана жаңағы мынау ұсақ моторика дейміз. Балаға 2 жасар баланың өзі мысалы әрбір баланың өзінің ойнайтын жаңағы жасы ерекшеліктеріне байланысты ойыншықтардың да талғамы болу керек әр кезде. Мысалы слайм деп жатыр. Ал слайм иә, кімге арналған ол? Қандай жастағы балаларға? Слайм деп жатамыз. Бұрынғы кезде бізде енді мынау балауыз дейміз ба, жаңағы пластилин деп жатамыз ғой. Негізінен ол бізге өте пайдалы болған. Ешқандай жаңағы қосымша жаңағы формальдегид дейміз, талуол сұйықтығы олар болмаған. Ол керісінше баланың ұсақ моторикасы. Біз неғұрлым баланың саусақтары мен қолымен жұмыс жасаған сайын баланың ой өрісі, сөйлеуі дамиды деп айтамыз. Қазіргі таңда бізге келіп жатқан балалардың көпшілігі, мынау мен қазір невропатолог ретінде отырсам да, педиатр ретінде қабылдау жүргізгенде балалардың көп жағдайда мынау сөйлеуінің артта қалуы дейміз, иә, задержка речевого развития деп айтамыз. Задержка психоречевого развития дейміз, иә, баланың психикалық және сөйлеуінің артта қалуы қазіргі таңда көп белес алып жатыр. Өйткені не себепті? Мен ойлаймын, себебі қазіргі таңда балалардың ата-ананың көп жұмыс бастылығы, бірінші, екіншіден яғни балаға көңіл бөлу, баламен әрбір 2 жасқа толған баланың сұрақтары өте көп туындайды. Анашым мынау не, анау не деп сұрақтары көп туындағанда біз соған жауап беріп, және көп жағдайда қазіргі таңда, тіпті бұрын бізде ата-анамыз кітап ертегі оқытатын болса, қазіргі таңда біз ертегі кітапты алу түгілі енді көбінесе жаңағы ойыншықпен телефон бере саламыз, телефон береміз, жаңағы ойыншықпен немесе тыныш отыра қойсын деп, иә, өзінің қалаған дүкен сөрелеріндегі барып жаңағы слайм дейді, көздің жауын алатын түрлі түсті иісті ойыншықтарды алып береміз да бала тыныш отыра қойсын деп. Өзіміз жаңағы жұмыс басты қазіргі ата-аналар, немесе қазіргі бір жерде емес 2-3 жерде жұмыс жасаймыз, өзіміз де шыны керек жүгіріп жаңағы баланы балабақшадан алып келген кезде өзіміз жаңағы жүгіріп үй шаруасымен айналысып, сосын бала тыныш отыра қойсын деп жаңағы енді өтірге емес ол телефон дейміз, ұялы телефонды беріледі, ол балаға беріледі, ол жылап оны түсінген бала жаңағы ата-анасының миын жеп. Ал ойыншықты қайдан алу керек? Базардан ба әлде дүкеннен бе? Таңшолпанның айтысы бойынша енді базардағы ойыншықтар көбіне қорапсыз, иә, шаң тозаңды өзіне жинап тұрады. Ал дүкенде олардың тауарының түрі әдемі болып көрінеді,
ал сол бір ойыншық емес па екеуі де? Енді мен ойлаймын, қай жақтан алса да ойыншықты негізінен бұрынғы кезде саздан, балшықтан дейміз, сүйектен жасалған ағаштан, негізгі балаға зиянсыз, әр жасқа байланысты аузына ең бірінші бала ойыншықты ауызға салады, ауыз арқылы жаңағы өмірді тани бастайды дейміз ғой, сол кезде мынау бояуы аз, иісі аздау, жаңағы көбінесе жаңағы балаға зиянсыз дейміз, аузына салған кезде кесіп кетпейтін, мынау шеттері жаңағы ұштары дейміз, шүкір емес, немесе ұсақ емес, жұтып қоймайтын балаға, кесіп кетпейтін сондай ағаштан жасалған, менімше, және жуылатын гигиеналық талаптарға дейміз. Айтамыз ғой, ойыншықтардың бірнеше талап бар. Гигиеналық, эстетикалық, техникалық талаптарға сәйкес ойыншыққа қойылатын талаптар осындай. Түсінікті. Былтыр мамандар солтүстік, батыс Қазақстан және Қызылорда облыстарында ойыншықтарға экспорттық тексеріс жүргізді. Нәтижесінде 1277 ойыншықтың 510-ы санитарлық, химиялық және токсикологиялық көрсеткіштері бойынша балалар ағзасына өте қауіпті болып шықты. Ал осы 510 ойыншықтың 90%-ы Қытай өндірісінің өнімдері болып шықты. Құрметті ата-аналар, экранға жақынырақ жайғасып, теледидардың дауысын қаттырақ шығарып қойыңыз. Біз әңгімемізді жарнамадан соң жалғастырамыз. Ниет әлеуметтік жобасы, құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласыңыздар және әлеуметтік желілердегі ресми парақшамызға пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Ең үздік сұрақ не пікір иесіне арнайы сыйлығымыз бар. Құрметті көрермен, ойыншық индустриясының маңында жүрген, балалар психологиясымен жақсы таныс әріптесім журналист Жанар Мырзағалиева бүгін біздің студияда қонақта. Қарсы алайық Жанар ханымды. Келіңіз. Төрлетіңіз Жанар ханым. Жұмыстың арасында алтын уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет, рахмет. Гүлназ ханым, бүгін енді ниет бағдарламасында бұғанға дейін де көтеріліп жүрген, бұдан кейін де көтерілетін бір керемет әлеуметтік тақырып көтеріп отырсыздар. Себебі бүгінде ойыншықтың сапасы, оның бағасы деген кез келген ата-ананы толғандыратын сөзсіз. Оның үстіне ойыншық шығаратын қазақстандық компаниялар, қазақстандық отандық өндірушілер өте аз. Енді кез келген ата-ананың мақсаты да, өзінің мұраты да баланы мықты қып, жан-жақты қып тәрбиелеу ғой, өзіңіз де анасыз. Ал енді сол жаңағы баланың тәрбиешісі тек қана ата-ана емес, сонымен қатар ойыншық. Ойыншық, яғни баланың сенімді серігі. Ата-анасы жоқ кезде ол тек қана ойыншықпен сырласады, ойыншықпен ойнайды, ойыншыққа бар өкпесін айтады, ойыншыққа жаңағы бүкіл ішіндегі назын айтып, сындыратын кезде сындырады, мәпелейтін кезде мәпелейді. Сондықтан сіздің сол нарыққа ұсынып отырған ойыншықтарыңыз осы талаптардың барлығына сай келе ме? Енді Гүлназ ханым, мен сізге айтайын, жалпы ойыншық таңдау, ойыншық жасау кезінде кез келген жаңағы жоба авторлары қиналады. Неге? Өйткені бүгінде баланың көңілін аулайтын, есін алатын үлкен бір күш пайда болды. Ол ұялы телефон мен интернет әлемі. Болды. Онсыз бала қазір кез келген ата-ана менімен келісіп деп ойлаймын. Онсыз бала былай шыққанда өмір сүре алмай қалды. Күніне бір сағат, жарты сағат болсын, сол ұялы телефонды қолына ұстайды. Ал ұялы балалы болған кезде осы мәселені ойлана бастадыңыз ба? Әлде бұған дейін ойыңызда идея жүрді ма? Негізі балалы болғаннан кейін бұл идея қалыптасты. Енді ойыншық өндірер кезде сол алып күштің жаңағы интернет әлемінде отырған, соткада, ұялы телефонда отырған баланың көңілін аулау үшін қандай ойыншықтар жасауға болады? Бұдан да керемет деген ой болды. Сондықтан ойыншық шығарарда біз ең бірінші ойыншықтың мазмұны болу керек. Яғни балаға берер пайдасы болу керек ол ойыншықтың. Және оның сыртқы бейнесі де баланың көңіліне қонатын ойыншық болу керек. Осы екі талап және де оның бағасы. Осы үш талапқа тұтынушы сіздің ойыншығыңызды қолына алды деген. Осы талаптар бар ма оның бойында? Әрине, біз міндетті түрде сертификатты бірінші кезекке қойдық. Өйткені
Былайша айтқанда, бағасына емес, сапасына көңіл бөлетін ата-аналардың қазір қатары көбейіп келеді. Солардың тілегі бойынша біз бірінші сертификатымызды көрсетеміз. Яғни талаптарға сай, оның құрамында фенол, формальдегид сияқты улы химикаттардың жоқ екендігін, біздің талаптардың осы ойыншықтарға қойылатын талаптардың барлығы бар екендігін дәлелдейтін бізде құжатымыз бар, сертификат. Бірақ сіздің ойыншықтар сол Қытайда өндіріліп шығарылды. Әрине, бұл жақта ойыншық өндіретін орындар жоқ болғандықтан, біз міндетті түрде кейбір қаңқаларын, ойыншықтың кейбір сыртқы пластмасс сондай дүниелерді біз сол жақтан тапсырыс береміз. Ал ішкі мазмұны, идеясы, балаға берер дүниелердің барлығы біздің өзіміздің қазақстандық дүние, яғни қазақтың баласына керекті дүние. Қытай сол сырт пішінін расымен сапалы қылып жасап береді. Әрине, Қытайда енді өзіміз сізбен біздің ұстап отырған ұялы телефонымыз да Қытайдан шыққан, жасыратыны жоқ. Сондықтан да біз оларға жоғары бағада талап етеміз. Ойыншықтың түрі көп қой. Қазір базарға барсаңыз, арзан ойыншықты алуға болады. Дүкендерге жақсы үлкен супермаркетке барсаңыз, қымбат ойыншықтарды алуға болады. Осыдан ақ сіздер бағамдай беріңіздер. Яғни бағасы сапасына жауап беру керек. Сіздің ойыншықтар базарда сатыла ма, әлде дүкенде? Жоқ, біздің ойыншықтар супермаркеттерде және де интернет желісі арқылы сатылады. Біздің ойыншықтар аудио ойыншықтар, біздің ойыншықтардың құрамында ертегілер, мақал-мәтел, Абайдың әндері, қара сөздер, қазақтың таным түсінігіне сәйкес келетін, жаңа таным түсінігіне сай ұлттық құндылықтарымызды бейнелейтін. Яғни тыңдау арқылы баланың психикасына жақсы бір әсер ететіндей мазмұнды дүниелер бар дейсіз ғой ойыншықта. Ал тісте бауызға салуға бола ма? Иә, құлағы мысалы біздің ойыншықтарымыздың кейбіреуі резина. Мысалы, әйтпесе мамандар айтып жатыр ғой жаңа, иә, Ұлжан ханым. Ойыншықты таңдаған кезде солай тістеп көру керек, ұстап көру керек, ұшқыр болмау керек деген сияқты. Тура азық түлікті біз қалай таңдаймыз, солай ойыншықты таңдау керек. Міндетті түрде ойыншықтар әйнектен жасалмау керек, оның жан-жағы шүкір болмау керек, сынық болмау керек, міне осындай талаптарға сай келеді. Және де бүгінде көп ойыншықтар жаңағы материалдан жасалып жатыр ғой, ол да енді кейде бірде шаң жинап өзіне аллергия тудыратын кездері болады. Сондықтан біздің ойыншықтар өте сапалы. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, сөйлесіп көрейік. Сәлеметсіз бе? Қай өңірден хабарласып тұрсыз, есіміңіз кім? Қайырлы. Қызылорда қаласынан хабарласып тұрмын, есімім Айнұр. Сұрағыңыз бар ма? Әлде пікір білдіресіз бе? Пікір білдірейін деп едім ғой. Біз Құдайға шүкір кезінде әке шешеміз ойыншықтан ешқандай да қысқан жоқ. Совет үкіметінің соңғы жағын көрген балаларымыз ғой. Қазіргі кезде мысалы ата аналар жаңағы қымбат ойыншық алып беремін, арзан алып бермеймін дейді. Ешкімнің жағдайы келе бермейді ғой. Иә. Келе бермейді. Жаңағы қымбат ойыншықтан келем десе де мысалы балаға зардап келу қазірақ. Бірақ менде үш баланың анасымын. Сіз қайдан аласыз ойыншықтарды? Базардан ба, дүкеннен бе? Арнайы сертификаттар талап етесіз бе? Базардан аламын. Кей кезде балдарыма ұнаса, магазиндерден аламын. Бірақ бұл сапасы магазиннен аламын, или базардан аламын, сапасын бәрі бірдей. Бірден қирап қалады, бірден сынып қалады. Сертификат талап етпейсіз бе? Мамандар айтады, сертификаттар болу керек дейді. Мен сертификатқа қарап алмаппын. Бала ойнайды, тозақ лақтырасың, басқасын аласың. Баяғы совет үкіметінің кезіндегі ойыншықтарда прочность жоқ та қазір ойыншықтарда. Қайдан алсаңыз да дейсіз ғой. Қайдан алсаңыз да сол. Құдай сақтасын, балаға боламын десе любой нәрседен келіп қалуы мүмкін. Ол ойыншық сынбайды деген ойыншық болмайды ғой. Жақсы, түсінікті. Рахмет Айнұр ханым пікіріңізге. Хабарымызды соңына дейін көріңіз, біраз пайдалы ақпарат аласыз. Құрметті көрермен, еліміздегі балаларға арналған тауарлар түгел шеттен әкелінеді. Балалар тауарлары индустриясы ассоциациясының дерегі бойынша, балалар тауарларының 80% нарыққа ешқандай тексерусіз, бақылаусыз келсе, тек 20% ғана арнайы дистрибьюторлардың үлесіне тиесілі көрінеді. Арамызда Денсаулық сақтау министрлігі тауарлары мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау комитеті, азық-түлік емес тауарларға арналған техникалық регламенттерді бақылау басқармасының бас сарапшысы Сырым Құрбанбеков отыр. Қош келдіңіз. Не деген ұзақ атау енді. Саламатсыздар ма? Иә, жаңа мен біраз сандар айттым. Иә? Сонымен келісесіз бе? Әрине, ол нақты сандар бізде қазір мониторинг жүргізу кезінде
сатылымдағы өнімдерден іріктеу аламыз, іріктеу жасаймыз да, оны санитарлық, эпидемиологиялық сараптамадан өткіземіз. Сол кезде көпшілік ойыншықтар сапасы бойынша сәйкес келмейді. Мысалға 2019 жылдың 9 айында 2184 ойыншық алынса, соның 1234-і кетен одағының техникалық регламенті ойыншықтардың қауіпсіздік туралы деген регламентке сәйкес келмеді. Яғни жартысынан көбі, 56% жартысынан көбін құрап тұр. Ал бұндай кезде қандай шара қолданасыздар? Бұндай кезде ол кісілерге жаңағы бұзушылықтарды жою туралы нұсқама беріледі. Егер бұзушылықтар жою туралы нұсқаманы орындамаған жағдайда да іс-шаралар орындалмаса, онда ол істі сотқа тапсырылады. Сот арқарап шешім қабылдайды. Яғни мүмкіндік бересіздер, иә? Әрине, олардың жаңа кемшіліктерін жою үшін мүмкіндік беріледі. Ол кәсіпкермен келіскен түрде осыншама уақытта мен ол кемшілікті, бұзушылықтар жоям десе, оған мүмкіншілік беріледі. Түсінікті. Ал қарапайым ата-аналар зардап шеккен сіздерге шағым түсіре ала ма? Қарапайым ата-аналар шағым түсіре алады әрине. Егер де жаңағы ойыншыққа көңіл толмаса, немесе жаңағы ойыншықтан баласы ауырып қалса, болмаса содан бір зақымданса, немесе сатушы тұтынушыға сәйкестік сертификатын ұсынбаған жағдайда, ол кісілер міндетті түрде жаңағы аймақтық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармаларына хабарласа алады, өтініштерін жазбаша түрде білдіре алады. Ал қанша мерзімде сіз ол өтініштерді қарастырып жауап бере аласыз? Жалпы өтініш шағымдарын қарастыру уақыты 30 календарлық күн. Бір ай. Ол егер де қажет тағы да тексеруге қажетті уақыт керек болса, онда бір айға созылуы мүмкін тағы да. Жақсы. Жалпы... Таңшолпанның сұрағы бар, бұл кісінің баласы слаймнан зардап шеккен, аллергия болған. Мысалы, ойыншықтар дүкендерде күннен күнге келеді, иә, ойыншықтар олар бір әкеліп қойылмайды, олар күннен күнге алып келеді, көбейеді. Ал сіздер олар ойыншықтарға қаншалықты, қанша ай, мысалы, апта, мысалы, тексеріп үлгеріп отырасыз? Иә, тексеріс жүргізіледі. Бізде ол бақылауда, мысалға, мониторинг жүргізу барысында ол бір барған дүкенге күнделікті бара бере алмайсыз ғой. Өйткені бір барған дүкенді, мысалға, 6 айда бір жылдың ішінде бір рет тексеру мүмкіндігі бар, мысалға. Бірақ ол мониторинг жүргізу кезінде, егер де сіз шағымдансаңыз, шағым жазсаңыз, біз сіздің шағымыңыздың негізінде жоспардан тыс тексеру аша аламыз. Егер де сол ойыншыққа көңіліңіз толмай, содан сіздің балаңыз зардап шеккен жағдайда, сіз міндетті түрде шағым жазылуыңыз керек. Өйткені біз сіздің шағымсыз тексеру аша алмаймыз. Ал жалпы қаладағы бүкіл дүкендерді бір моментті қамту мүмкін емес бір уақытта, өйткені ол саны... Яғни сатушыларда мүмкіндік бар екен, осы аралықта сапасыз ойыншықтар сапасыз сатылып кетуі мүмкін. Сапасыз ойыншықтарды сату үшін, сол үшін сіздерге айтып атқаныңыз, ойыншықты алар кезде сәйкестік сертификатын талап етіңіз. Мына ойыншықтың кеден одағының техникалық регламентіне сәйкестігі туралы құжатыңыз бар ма? Ол сізге ұсынады. Егер де ұсынбаған жағдайда ол ойыншықты алмаған дұрыс. Яғни сіздердің комитет оларды ай сайын тексеретін мүмкіндігі жоқ. Яғни бұл жерде барлық мәселеге тұтынушыға тіреледі. Сертификатын талап ету керек, немесе арыз шағым түсіру керек, иә? Солай ғой. Солай. Мониторинг жүргізген кезде бүкіл объектіні бірден қамту мүмкін емес. Өйткені бір объектіге қазір кәсіпкерлік кодекс бойынша реттеледі бұл мәселелер. Сондықтан кез келген объектіге кез келген уақытта проверка жасалмайды. Сырым мырза, әлгі слаймдарға оралайықшы. Қазір балалардың арасында өте сондай танымалдыққа ие ойыншық бар, слайм деген. Түсініп отырсыз ғой, сіздің де балаларыңыз бар шығар. Мынау бұрынғы пластилин сияқты созылмалы, бірақ ол пластилин сияқты үзілмейді, өзі созылмауы жағынан өзі сондай, иә, балалардың арасында кең танымал. Осы слаймдарды қаншалықты қалай тексересіздер? Бұл ойыншықтарды біріншіден зертханалық орталықтарға апарып тексеру керек. Егер де ол жағы бүкілі жағы ГОСТтар бар, техникалық регламентте көрсетілген ГОСТ стандарт бойынша тексеріледі. Сіздерге осы слаймға қатысты шағым түсті ме ата-аналардан? Бізге слаймға қатысты әлі шағым түскен жоқ. Егер де түскен жағдайда біз оны міндетті түрде қарастырамыз. Ал көбіне қандай ойыншықтарға қатысты шағым түсіп жатыр? Біздерде ойыншықтар жағы қатты бұрышты, жағы баланы жарақаттайтын ойыншықтар. Үшкір, яғни, иә? Үшкір, иә, адамға зиянды. Сосын жағы қатты ашық түсті, сондай ойыншықтар. Ол қандай ойыншықтар қатты ашық түсті деген? Мысалға, адам қараған кезде көзінің жанарын алатындай ойыншықтар болады, мысалға. Ана лол деген қуыршақтар ма? Иә, сондай сияқты стандартқа сәйкес келмейтін ойыншықтар бар.
Ал жалпы ойыншықтардың көпшілігі Қытайдан келетін, Қытайда шығарылған ойыншықтар көбінесе сәйкес келмейді. Ал жасалған мониторинг бойынша 50%-тан көп бұзушылықтар ол маркировка бойынша, таңбалану бойынша. Жаңа қуыршақтар туралы айтып кеттік. Көздері үлкен, иә, ауыздары бір түрлі деген сияқты, ол психикасын бұзады ғой баланың. Солай ма, Ұлжан ханым? Әрине, қазір жаңа айтып жатырмын ғой, талаптарға сәйкес деп. Баланың көзінің жауын алмайтын түрлі түстеріне байланысты, және мына көп теледидардың өзінде қазіргі шетелдік кейіпкерлермен қоса тіпті мына сөрелердің өзінде сол кейіпкерлерді біз көріп жатамыз. Әрине, ол мына Шрек дейміз, көп қой Шрек бар, Лол дейді, көздері бақырайған, жаңа қорқынышты. Оны енді балалар қызығып алады. Әрине, теледидардың тек қана қазір көп жағдайда мына мультфильмдердің осы болғандықтан осында кейіпкерлер. Бұл турасында әңгімемізді әрі қарай жалғастыратын боламыз. Ойыншық өндірісіне қойылатын барлық стандарттық талаптарға сай ұлттық ойыншықтар жасап шығарған Сәкен Болыс есімді азамат бар. Жетін ойыншық жобасын естуіңіз бар ма? Ата кәсіп Астана жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Сәкен Қасықбайұлымен қазір Скайп арқылы байланысқа шығып көреміз. Сәкен мырза, сіз бізді естіп отырсыз ба? О, естіп. Мына камераңыз төменнен түсірді ғой сізді. Жақсы, қозғамаңыз енді, осылай дұрыс болса тұра берсін. Режиссерымыз не дейді екен? Жақсы. Сәкен мырза, сіз ағаштан жасалған ойыншықтарды ойлап таптыңыз. Бұған не себеп? Бұл ойыншықтардың басқа мынау пластмастан жасалатын ойыншықтардан қандай айырмашылығы бар? Айта беріңіз. Жалпы ойыншық жайлы әңгіме болып жатқанда, бұл негізінде өзі тереңірек үңіліп қарасақ, стратегиялық маңызы бар үлкен бір сала. Өйткені біздің еліміздің болашағын ойласақ, ертеңін ойласақ, біз бүгінгі мына балаларымыздың денсаулығын, олардың сана сезімінің дұрыс өсіп жетілуін, жан жақтылығын дамытуда қажетті дүниелердің көп болғаны, олардың өзіміздің ұлттық нақышқа, өзіміздің табиғатымызға сай болуы барлығы ескерілсе деген ниетпен осы мына қаптап келіп жатқан ойыншықтардың ішінде біздің ұлттық дүниелеріміздің болмауы, сонда бізде ештеме болмаған ба деген сұрақтар туындайды ғой ең алғаш. Сол түрткі болды ғой сізге ағаш ойыншықтар ойлап табуда. Әрине, біздің енді табиғи таза ағаштан жасалатын құрастырылмалы ұлттық нақыштағы ойыншықтар. Түсінікті. Сәкен аға, сізге бір өтініш болыпты режиссерімізден. Ұялы телефоныңызды қойып қойсаңыз бір жерге. Қолыңызда ұстамаңыз. Сол, бағана осы дұрыс болды. Енді айта беріңіз. Жалпы, ұлттық нақыштағы дегеннен кейін, бұл жерде енді біздің ұлтымыздың байырғы заманда да көптеген балалардың тұтынатын дүниелері болды ғой. Бірақ оның бәрін қазіргі заманда сол қалпында ұсына салғанды бала қабылдамайды. Өйткені қазіргі баланың талғампаз дейсіз ғой. Талғампаз, оның сұранысы басқа. Сондықтан аз да болса сол дүниелерді осы заманға лайықты ғып, сапасында, оның эстетикалық жағында, оның жалпы талаптарға сай, бағанадан айтып жатқан санитарлық эпидемиялық Яғни сіз ойлап тапқан ойыншықтар осы барлық талаптарға сай. Сіздің ағаштан жасалған ойыншықтарыңыз түрлі түсті келеді. Түрлі түсті келеді. Түстердің сол бояулардың балаға зияны жоқ па? Бұл жерде біз акрилді, токсині жоқ арнайы сол ойыншықтарына арналған бояуларды пайдаланамыз. Бір жағы бала соны, ана біздің ойыншықтарды құрай отырып, соның атауларын, соны бала кезінен өзі зертесіне тоқса, осындай дүниелердің бар екенін, сол енді ойыншықтардың тағы бір ерекшелігі, соны құрай отырып, соны құралу ретіне байланысты балалардың тіліне жазылған өлеңдері бар. Солар жаттай отырып, мысалы, қаншама сөздік қорында молайтады. Қай жастағы балаға беруге болады сіздің ойыншықтарды? Бұл енді 3 жастан жоғары, 3 жастан неше жасқа дейін? 7 жасқа дейінгі балаларға құрастырылатын ой өрнектер, құрастырылатын домбыра, құрастырылатын киіз үйлер, онан кейін көңілді сандар деген,
Онан да басқа, осы Астананың, басқа да қалалардың кішкентай ойыншық үлгісіндегі макеттерін өзі құрап жинайтын сондай. Қазір осы ойыншықтармен қоса үлкен бір жан-жақты дамыту бөлмелерін жабдықтауды да қолға алып жатырмыз. Жақсы, аға, ойыншықтардың формасы туралы айтып кетсеңіз. Қандай? Нені бейнелейді формасы? Бұл енді бейнелегенде бізге кішкентай енді ең бірінші бастағанда өзі ана балаларға кішкентай ана ұлттық аспаптардың кішкентай түрлерін жасап бергенбіз. Одан кейін оны құрастырылатын қылып жасадық. Иә. Мысалы, домбыраның өзі бөлшектерден бөлшек қылып, аха. Оюлардың әртүрлі, мысалы, бір көптеген бір бөлшектерден тұратын оюлардан бала өзінің фантазиясына қарай сан түрлі бейнелер құра алады. Аға, сіздің ойыншықтарыңызды тұтынып жүрген тұтынушылардан сұраныс бар ма? Бір-бірінен естиді ғой енді. Әрине, бұлай енді біздің өндіріс қуаттылығымыздың аздығынан біз енді жалпы сатылымға көптеп шығара алмаймыз. Біз негізінен мына балабақшалардың тапсырысы бойынша солай жұмыс істейсіздер, иә? Көрнек құрал ретінде сол балабақшаларға тікелей солардың тапсырысы бойынша жасаймыз. Ал егер балабақшаларды былай қойғанда жекелеген адамдардың қалтасына тимей ме бағасы? Енді әзірге санның кішкене аздау болғанына байланысты бағасы аса тие де қоймайды, өйткені сұраныстар бар, алып жатады. Енді сапалы ағаштан сапалы бояуларды пайдаланғаннан кейін оның бағасын енді тым арзанып қоя алмаймыз, өйткені енді қанша бір ойыншықтың бағасы, құпия болмаса? Құпия болмаса, мысалы қарапайым құрастырылатын оюларымыз мысалы 2000 теңгеден басталады. Қымбат емес қой. Біз алып жүрген әлгі слаймдардан. Әрине, қымбат емес, өйткені біз енді нарықты қарайсыз ғой. Мысалы, соған ұқсас өзге елдің ойыншықтарының бағасы қандай? Сонымен шамалас, одан төменірек қоюға тырысамыз. Ал өзіңіздің немерелеріңіз, енді балалар есейіп кеткен шығар, сол ойыншықтармен ойнай ма, әлде басқа бір мультфильмдерден көрген кейіпкерлерді алғаныңызды қалай ма? Енді менің балаларым есейіп кетті, бізден енді менің балаларым кішкентай күнінен соларды өзі қалай жасалғанын, қалай басталғанын көздерімен көріп өскен, қазір осы істі ары қарай жалғастырушы солар. Ал енді әзірге немерелерім жоқ, бірақ енді мына інімнің жанымда отырып, сол кішкентай күнінен соны құрап, соның өлеңін жаттаған, қазір оқу үздігі, жан жақты, ұлттық дүниелерді де басқаларды да білетін балалар бар. Мысалы, балабақшаларда қазір арнайы осы тікелей осы Астанада, Алматыда тікелей осыны бағдарлама етіп, ары қарай жалғастырып жатқан, сонымен бала тәрбиелеп жатқан балабақшалар бар. Ал жалпы сізде әдет бар шығар, қонаққа барған кезде туған туыс достарыңызға өзіңіздің ойыншығыңызды көзбен іздейтін шығарсыз, қандай ойыншықпен ойнап отыр деген сияқты. Енді ол, көрдіңіз бе, мұны өте дұрыс айтасыз. Мына жүрген жерде дүниелерді мысалы ойыншық алып қарасақ, соны қарап, мынаны қалай ұлттық нақышқа қалай жақындатсақ екен, айналдырсақ екен деген сияқты. Ол кішкентай өзі осы істі бастаудың өзінде осыдан шыққан. Балалар ойнап отырған кезде, балаларым кішкентай күнінде, солардың ойнап отырғанына қарап отырып, ана өздеріне үйшік жасап алғанда, өздері ана бірдемелерді құрап, конструкторларды құрап жатқан кезде ойланам ғой енді. Мынаны қалай осы балаларға ұлттық нақыштағы дүниелер жасап берсем деген. Сәкен аға, жаңа сіз өзіңіздің сөзіңізде айтып қалдыңыз, қазіргі балалар талғампаз деп, иә? Алдымен балаларға сол мультфильм түсіру керек шығар. Сосын барып, сіздің өніміңізге сұраныс болатын шығар, соны қолданып деген сияқты. Енді мынау ойыншық дегеннің өзі әртүрлі ғой. Мысалы, дидактикалық ойыншықтар дейді, оны үстел үсті құрастырмалы ойыншықтар, жаңағы конструкторлар ойыншықтар. Біздің енді алған бағытымыз құрастырмалы конструкторлық ойыншықтар. Ал енді жаңа сіз айтып жатқан мультфильмдерде керек. Өзіміздің ана тілімізде қазір балаларды баурап алатын, оның тілі де кәдімгі баланың жан дүниесімен әйкес келетін дүниелер өте қажет. Кітаптар да қажет. Сіз қараңыз қазір ана кітап дүкендеріне барсаңыз, біздің ана тілімізде қазақ тілінде кітаптардың өте аз екендігі, оның сапасы басқасымен салыстырғанда кішкене төмендеу екені. Осы бағытта бізге істейтін тұғын дүние әлде де көп. Дұрыс аға, рахмет. Балалардың болашағына алаңдап отырсыз. Алла қаласа, сізден болашақта осындай жақсы, тағы да бір ойыңыздан, қиялыңыздан шыққан ойыншықтар күтеміз. Рахмет. Еңбегіңіз табысты болсын. Ойыншық таңдаудағы кеңеске құлақ түрейік. Ойыншықтың
түсінің тым жарқын және химиялық иісінің өткір болмауына көңіл бөлу керек. Екіншіден, жұмсақ ойыншықтарды қақпағы бар қорапшаларда сақтаған абзал. Ал үшіншіден, ойыншықтарды жиі және мұқият тазалап отырыңыз. Кезек жарнамада арнадан ауыспаңыздар. Бижан Егенбаева бір қатар бағдарламалық әдістемелік және оқу құралдарының авторы. Интеллектуалды электронды оқу тәрбие құралын құрастырушы. Балалар ойыншықпен емес, ойыншық құралмен өсу керек деп есептейді. Сол салада біршама зерттеу жүргізіп, өзінің жаңа жобасын іске асырып жүр. Дидактикалық құрал бар деп айтамыз. Оқу әдістемелік кешен бар деп айтамыз. Кешенің бәрін зерделедім. Оның ішінде дидактикалық құрал деп жүргеніміз түрлі-түрлі карточка түрінде жасалған түрлі тапсырмалар жинағы. Алшынмен дидактикалық құрал. Ол ойын заты болу керек, ойын құрал. Ендеше біздің осы мектепке дейінгі жастағы және мектеп жасындағы әсіресе бастаушының оқушыларына, оқушыларының олардың оқу құралы қызметін атқаратын ойын құралын табуымыз керек. Біз бүгін ойыншықтар тақырыбын қозғап отырмыз. Педагогика ғылымының кандидаты, доцент, Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі Бижан Құрманғалиқызы біздің студиямызда қонақта. Қарсы алайық. Келіңіз, Бижан ханым. Төрлетіңіз. Мына жерге жайғаса қойыңыз. Бижан ханым, бала ойыншықпен емес, ойыншық құралымен ойнау керек деген пікіріңізді нақтылай кетіңізші. Сәлден ортаға қарай жылысыңыз болады. Мына қауым бол, ойыншық деп атыр. Ойыншық қайда деп жатыр, ойыншықтың сапасы қалай деп жатыр. Бұл бір өзекті тақырыпқа айналып кеткеніне біраз уақыт болды. Ал бірақ ол ойыншық не үшін керек, қай уақытта керек, ойыншық қандай қызмет атқарады дегенге мән беріп жатқан жоқ. Оның тек қана зиянды жағы, соның сапасы жағы әңгіме арқа болып кетті. Ал шын мәнінде біз баланы туғаннан бастап өзінің кәмелеттік жасына толғанға дейінгі ата-анасының жанындағы бір серігі деп қарайтын болсақ, иә, ата-анасының сүйіп істеп атқарып жатқан қызметіне қызға қарайтын бір тұлға деп қарайтын болсақ, ендеше оның да өзінің құралы болу керек. Ол ойын құралы. Ойын құрал өзің жасына сәйкес, өзің қабылдауына сәйкес. Мысалға, қуыршақ, ол ойыншық, біз оны ойыншық құрал деп қабылдай алмаймыз. Ойыншық, қуыршақ ойыншық, иә. Ол бір қарағанда ол баланың бір өз бір сәтте өзімен өзі қалғанда, өзімен сол әңгімелесетіндей жаңа өндірушілер айтып отырғандай, өзі бір бөлісетіндей, сыр бөлісетіндей, өзінің бір құрбысы ретінде өзінің бір жаңағы әңгімелесетін тұлғалардың біріне ұқсатып, бір қарым-қатынасқа түсуі мүмкін. Бір уақыт, бір сәт. Ол тұрақты тек қана құшақтап жүріп, бүкіл уақыт соған арнау емес. Неге? Өйткені баланың әрбір сәті қымбат. Егер баланы белсенді дамып жатқан тұлға ретінде қарайтын болсақ, оның әрбір минутында әртүрлі затпен қызықтыра отырып, әртүрлі ойын құралын бере отырып оның болашақта кім болады екен, осы баламның қолынан не нәрсе келеді екен, баламның мақсаты арман ойы қалай екен деп қарайтын айналасындағы үлкендер оның қолына сол затын тауып беріп тұру керек. Сол затты беріп қойып, сол бір жағынан өз қызметімен айналысы, бір жағынан баланың сол өз әрекетін басқаруға, өзімен өзі болуға, өзінің шынымен қызығып отырған бір тақырыппен айналасында өзі бір сәт бірге болуға жағдай жасаған жөн деп ойлаймын. Яғни сіздің таңдаған бағытыңыз сол мектеп жасына дейінгі балаларға методика ұсынып отырсыз, иә? Мен таратып айтайын. Жалпы бұл идея қайдан келді? Біз бұл ойын құралдарын егер баланың дамытушы құрал деп қарайтын болсақ, онымен бірге болу қажет деп оның қасында болатын болса, ендеше ол біздің балалар қайда болады? Біздің балалар 2 жасқа дейін үйде болады. Иә. 2 жастан бастап балабақшада болады. 6 жастан бастап мектепте болады. Яғни күні бойы болады және олар. Ендеше күні бойы немен айналысады ол? Біз 13 жасқа дейін баланы ойын баласы десек, оның ендеше қолында не бар?
Осы жағынан зерделіп қараған кезде, ғалым ретінде рас, мен бүгінгі күнгі біздің білім беру жүйесіндегі жалпы іске асып отырған іргелі бағдарламаларға былай зерделеу жүргіздім. Сонда біз мектепке дейінгі білім беруде не істедік? Оларды біз белгілі білім мазмұнымен қамтамасыз ету үшін стандартын жасадық, бағдарламасын жасадық. Е, бала немен ойнау керек деп. Бірақ не затпен ойнау керек деген құралын жасаған жоқ біз әлі. Оны ашық айтамын. Екінші, мектепке барайық. Бастауыш мектепте балалардың оқулығын жасап бердік, қолында бар құралы. Е, ал оған қосымша оқу әдістемелік кешен дейміз. Ол кешеннің ішінде жаңа өзім айтып отырған дидактикалық құрал бар дейміз. Бірақ дидактикалық құрал тағы да оның сол қағаз түрінде беріліп отыр да, ойын құрал түрінде жоқ. Бұл біз біраз уақыттан бері осы бір мәселені біз кішкене назардан тыс қалдырып қойдық. Ал енді сіз ұсынып отырған. Сондықтан да. Міне осы бір олқылық деп айтамын. Иә, осы олқылықты толтыруды мақсатында біз ғалым ретінде мына интеллектум қосымша білім беру орталығының базасында арнайы зерттеу жүргізілді. Онда біз отандық ойын ғана емес, бұл әлемдік тәжірибеде озаттар қатарында қолданып келе жатқан ойындар. Неге біз басқа әлемдік ойындарға зерделеу жасағанда көргеніміз 0 жастан 99 жасқа дейін деп көрсетеді ойыншықтарды. Ендіше ол ойын құралы әжей болып отырып тасында ойыншықтарын шектеу жоқ деген сөз. Неге? Ол адам өмір ой дамиды. Өмір ой дамитын болса, өзінің дамитын бір қолында қызығатын дүниесі болу керек қой. Ендіше баланың жасына сәйкес, мектепке дейінгі жастағы баланың өзіне жасына сәйкес, өздерінің берілетін белгілі білім мазмұнын іске асыратын құрал ретінде ұсынсақ, мектептегі бастауыш сыныпты тура солай, сол өзінің бүгінгі берген бағдарламасын іске асыратын ойын құралын тауып берсе. Бижан ханым, сіздің әңгімеңіз өте қызық болып жатыр. Сөзіңіз аузыңызда, бірақ бізге қоңырау шалған көрермен бар екен, иә? Қабылдап алайық. Сәлеметсіз бе? Алло, саламатсыз ба? Мына сіздердің тікелей хабардан беріпватқан ойыншықтар жөніндегі жақсы сауал көтеріп жатыр екенсіздер. Сіздерге тағы бір қоятын жалпылама сауалым. Қазір балдарға ойыншықтарды пластмастан жасап жатыр. Енді алда резинадан жасаса, бұрын кезінде болды ғой, 80-ші жылда, 70-60-ші жылда жұмсақтау. Резинкеден жасаса. Иә, сосын балмандыққа бір сауалым. Ол балалардың енді әркім өзінің жаңа ойлау қабілетіне байланысты ойыншықтар шығарып жатыр ғой, қазақтың рухын көтеріп жатыр, салт дәстүрін көтеріп жатыр, рахмет ол балаға. Бірақ енді алда жалда сол балама бір айтатын сауалым осы жөнінде бір кішкене ескерсе. Сосын тағы екінші бір сұрағым сіздерге. Қандай сауал қойдыңыз? Болмановқа түсінбедім. Пластмасты тән емес, резинадан шығарса қасқы жаңа. Ол кісі де қатысты, иә, түсінікті. Жеткіземіз ұсынысыңызды. Жұмсақтау сондай нені енді жақсы жаңағы жұмысына өзіне ретіне қарай сондай ойыншықтар шығарса деп. Сосын сіздерге бір екінші қоятын сауалым, қазір халықтың 100%-тің ішінде 80%-ның мүмкіншілігі бар, ала алады. Мысалы өзім мүмкіншілігім бар, балдарым үлкен, ала аламын. 80%-ы қара халық қымбат ойыншықты ала алмайды. Осы жөнінде кішкене ескеріп, қазіргі өсіп өніп келе жатқан ұрпаққа бір кішкене жақсылық істеп, оның бағасын төмендетсе, сонда ол да бір не ғой. Рахмет апа пікіріңізге. Рахмет. Ұсынысыңызды жеткіземіз, ал сіздің білдірген пікіріңіз туралы мен осы жерде отырған маманнан сұрайын. Сіз не айтасыз? Олардың бағасына қатысты қандай да бір реттеу ұсыныстар бола ма? Бағасын қайдан алып қоясыздар? Аспаннан қоясыздар ма мысалы үшін? Денсаулық сақтау министрлігі бағаға жауап бермейді. Бағаны өзі реттеу орталықтар, басқармалар бар. Жақсы. Жалпы өндіріп жатқан өнімдерге жаңағы айтып отыр ғой, ағамыздың өндірген өнімдеріне. Егер де ол жаңағы сатылымға шығармас бұрын зертханалық сараптамадан өткізу керек, санитар-эпидемиологиялық сараптамадан. Содан кейін сәйкестік сертификатын алу керек. Әрбір ойыншыққа жеке сәйкестік сертификаты болу керек. Егер де бір партия болатын болса, онда бір партияға бір сәйкестік сертификаты жарайды. Бір күнде шығарылып, бір сағатта шығарылған. Жақсы. Дәл қазір экранға назар аударайықшы. Мынау кубиктардың маған түстері ұнайды. Түстері әдемі. Бұл керемет текшелер. Текшелер деп айтып беріміз, бұл енді пішіндер. Иә? Пішіндер. Бейжан Егенбаева осы уақытқа дейін бірнеше ойыншық құралдарын ойлап тапты және оны мемлекеттік жоба ретінде оқу әдістемелік құралмен шығарды. Енді егер мен таныстыратын болсам, бұл ойындармен. Түрлі түсті бөлшектер.
көркем өрнек. Пішіндер. Ақылды текшелерде бір топтама жасадық. Бір текшенің 6 қыры бар. 6 қырында 6 түрлі тапсырма бар. Тапсырма деп біз айтамыз ол, бірақ ол баланың ақыл ойын дамытуға ықпал ететін түрлі суреттер. Я, Бижан ханым, сіз жаңа айтып отырған 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін біз мінекей бейне сюжеттен көрдік, е? Тәрбиелік мәні бар осындай құралдар. Яғни, осы жұмыс үшін мемлекеттік қызметтен де бас тартыпсыз. Жоқ, бас тартып алдым. Енді мен зейнеткер жасқа келдім ғой. Зейнетке келіп барып шықтыңыз, е? Иә, иә. Жақсы, енді осымен шұғылданып жатсыз дәл қазір. Иә, иә. Ал қаншалықты осының біздің жаңа мектеп жасындағы балаларға, немесе мектепке дейінгі балаларға пайдасы бар? Мен жаңа айттым ғой, бұл жұмысты бастамасып бұрын әбден зерттелді. Ол үшін алдымен басқа озық тәжірибелер зерделенді. Сонан кейін барып біз өзіміздің отандық өнім ретінде, оның өзіміздің елімізде үлгілерін жасадық. Және оны арнайы сараптамадан өткіздік. Екінші, ол қалай ойнау керек, қай уақыт ойнау керек, қанша уақыт ойнау керек. Және ол қандай тақырыпта болу керек. Міне, сол мақсатта оның әдістемелік жүйесі жасалды. Ол педагог пен ата-анаға кәдімгі көмекші құрал. Ал одан басқа бала ойнап болған бір уақыт сәтте ол дәптері бар. Сол дәптерге қарап өз ойнаған ойыншықтарды суретін салып көреді, салыстырып көреді. Мұндағы мақсат ол өзінің айналысқан ісінің қорытындысын жасайды өзінше. Және бұл жоба өткен жылы айттым ғой, сараптамадан өтіп республикалық комиссияның шешімімен Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің арнайы ұсынатын тізімі болады, қолдануға болады деген. Үш этапты тексерістен өткеннен кейін. Сол бұйрықпен, яғни 2019 жылғы 17 майдағы 217 бұйрығымен министрдің бұл қолдануға ұсынылды. Бүгінгі күні мектепке дейінгі білім беру ұйымдарының кез келгені мемлекеттік тапсырыс аясында бұл ойын құралдарын алып, өзінің бағдарламасына сәйкес, өзінде ұйымдастырылатын оқу іс-әрекетінде не болмаса күн бойы, күн режимде қолдана алады. Ал балабақшаға бара алмай үйінде отыруға мәжбүр балалар, мысал үшін, осы құралды ата-аналар барып сатып ала ала ма балаларына? Бұл үйрете ала ма? Бұл әрине, бірақ ата-ана алдымен өз үйреніп алу керек. Жалпы ата-ана баласынан бір затты беру үшін сол затты өзі зерттеп біліп, қаншалықты өзіне түсінікті, қаншалықты қызықты және баласын қаншалықты қызырады соған қарау керек. Ол жерде ашып оқыған кезде ата-ана түсінбеуі мүмкін бе мысалға сіздің құралдарды? Түсінбейді деп айта алмаймын. Бұл жалпы қауымға түсінікті етіп құрылған. Екіншіден ойындар өте қарапайым, біртіндеп күрделене береді. Жасына қарай дейсіз. Жасына сәйкес, қызығушылығына қарай. Біз баланы кім болам дейтін бағытын анықтаймыз десек, ендеше біз оны балабақшадан бастауымыз керек шығар деп ойлаймын. Жақсы. Сарапшылар қатарында блогер Ана, Инстаграмда баланы дамытудың түрлі тәсілдерін ұсынып жүрген Айдана Тілепбергенова отыр. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе, қош көрдік. Айдана, сіз қандай ойыншықтарды ұсынып жүрсіз? Бүгінгі күні Инстаграмда сіз түрлі посттар жариялайсыз, е? Өзіңіздің балаңыз бар үйде. Сол сіздің, мысалға, өзіңіздің тәжірибе өткізетін алаңыңыз деп айтсақ болады, е? Сол арқылы ата-аналар да сізге хабарласып жатқан шығар, ойындарыңызға қызығып жатқан шығар. Ерекшелігін атап өтсеңіз. Жалпы дамытудан бастағым келеді әңгіменің басын. Дамытуды бір сондай бір үлкен мәселе, проблема ретінде қарастырады қазіргі аналар. Оларға әсіресе ерте жастан дамыту ойын айтсаң, көбі қорқады, шошиды, себебі бұл Қазақстанда ерте жастан дамыту кешуіл деп қалған үрдіс қой. Монтессори, мысалға домын туралы айтсаң, олар мүлдем бір оны қиындық ретінде санайды. Ал жалпы дамытуды, баланы дамытуды сондай бір қиындық деп санаудың қажеті жоқ. Себебі бала дүниеге келгеннен бастап анасының қасында дамып жатыр. Оған өзі табиғат сондай мүмкіндік берген. Мысалы, балаңызды еңбектеп жүрген балаңызды ас үйге алып келдіңіз, жанына мысалға ыдыстарды беріп қойыңыз, е? Әрине ол сіз сынбайтын жаңағыдай ыдыстарды бересіз. Ол қақпақтарын жауып көрді, яғни балаға уже тәжірибе жүріп жатыр. Мына қақпақ мына кастрюльға келмейді екен, мынау үлкен екен, мынау кіші екен, яғни балада салыстыру жүріп жатыр. Өзіңіз мысалға 3 жастағы
баламен мен үнемі қара құмық гречканы пісіретін кезде тазалаймын. Яғни оның арасында қара нелері болады ғой, артық заттары. Баламыз отырамыз, бірге екеуміз тазалаймыз. Міне ол сақ қолдың ұсақ моторикасын дамытады. Ұсақ моторикасын дамытып жатыр. Бір мезгілі саябаққа шыққан кезде, мысалға қазір керемет күз мезгілі, баламен көңіл бөліп, мынау емен ағашы, емен ағашының жапырағы мынандай болады, мынау қайың ағашы, қайың ағашының жапырағы мынандай болады екен. Мысалға сонан кейін бар бір жапырақты беріп, саябақта іздеуге болады сол жапырақты, тау алып келші деген сияқты. Яғни баланы қаржылай мүмкіндігі болмаса, ата-аналардың қолда бар құралмен дамытуға болады дейсіз. Баланы дамытудың ешқандай қиындығы жоқ, және оған қиындық деп қарамау керек. Баланы дамыту, мысалға мен ол өмір сүруімнің бір тәсілі, стилі ретінде қараймын балаға. Яғни балам дүниеге келгеннен бастап, ең бірінші бесік жырынан басталды. Кейін бір жастан кейін мен өзім дамытушы құралдарды бере бастадым. Менде ойыншық деп айтпаймын, мысалға жасаған жаңағы заттарымды. Бұл дамытушы құрал. Себебі бұл ойыншық емес. Көрсек бола ма ол сізде? Қандай құралдар? Мысалы, мына жерде мен алып келгенім, бұл тек қана сенсорикаға байланысты ойындарды ғана алып келдім. Мысалы, тұрып көрсетсеңіз болады, егер ыңғайлы болса, отырыңыз. Мына жерге алсам болады. Жақсы. Мысалы, мына жерде баланың сенсорикаға байланысты ойыншықтар алып келдім. Сенсорика дегеніміз не? Ол баланың сезім мүшелерін дамыту, яғни есту, көру, сипап сезу, дәм сезу деген сияқты. Мына жерде ойыншықтар бар. Бұл әйгілі итальяндық педагог Мария Монтессори. Дәм сезуге қатысты мынау жаныңызда тұрған иіске. Бұл иіске, иә. Бұл сипап сезу, ал бұл естуге арналған ойыншық. Яғни бұл сол Монтессоридің ойындарының негізінде жасалды. Монтессоридің ойыншықтары ағаштан жасалғандықтан өте қымбат болады бағасы. Ал мен осыны баламасы ретінде үйде бар заттардан балама жасап бердім. Яғни Монтессоридің ойыншығын ал не, мен осылай үйден жасап бердім не, екеуі де бір эффект береді. Себебі методиканың негізі бір. Ал мына жерде мысалға мынандай ойыншықтар, бұл сенсорлық қалташалар. Яғни бұның ішінде әртүрлі салмалар болады. Ойыншықтар бар ғой мына жерде, иә. Ұстап көріп, иә, сипап сезу, ұстап көру арқылы бала бұның ішінде не жасырынғанын табады. Сезу қабілетін дамытуға арналған. Яғни мұны кез келген ата-ана 5 минуттан баласына жасап бере алады. Яғни мұның ішінде әртүрлі жармалар бар. Мен ойлағам, бұл ана жұмыстан шаршап келген кезде біз жаңа жүйкеміз өзіңізге де солай болады. Солай жасасаңыз да болады. Яғни барлығында бірдей сондай. Жоқ, барлығында бірдей емес, барлығында әртүрлі. Иә, сосын мына жерде түсін байқап тұрсыз, екеуі екі түрлі түсті де. Бала мынаны шабыр деген бар екен мына ішінде. Бала мынандай макаронды тауып алып, мысалға осы түстен екінші сыңарын табу керек. Екі қолмен жұмыс жасау бұл мидың екі жақ бөлігін дамытуға арналған. Қызыңыз бар ғой, иә. Өте керемет. Мидың екі жақ бөлігін дамытуға арналған. Үйде қолда бар, яғни бұйымдардан жасаған қарапайым ғана. Яғни мен ата-аналар жағдайым жетпейді, қымбат ойыншық ала алмаймын деген кезде мен сондай бір жаңағындай ашуланамын. Бізге хабарласқан көрерменнің ұсынысы. Ол біздің айналамызда, ол кез келген заттан жасауға болады дамытуды. Сондықтан оны проблема жасамай, үйде бар. Табиғи таза өнімдер, аллергия да болмайды дейсіз ғой. Иә. Мынау мысалға Монтессоридің тоже есту қабілетін дамытуға арналған құтылары бар, бірақ бағасы удай қымбат тұрады. Ал мен одан да мынау балалар киндерді жейді. Әр қонақ үйге келген сайын киндер алып келеді, иә. Мен осылардың құтысын жинадым да, ішіне тағы да әртүрлі салмаларды салып, осындай есту қабілетін дамытуға арналған ойыншық жасап бердім. Мысалы, тыңдасақ, мынау қатты дыбыс баланың есту аппаратын дамыту. Ал мынау қандай? Баяу да? Жұмсақ. Мамандардың да қолына беріп қойыңызшы, сіздер мысалға осындай ойыншықтардың сапасын көресіздер, иә? Талап етесіздер. Жақсы нәрсе ме? Расымен? Расында да өте керемет нәрсе екен. Айдана, бұл әдістердің барлығын қайдан үйреніп білдіңіз? Енді мен өзім мамандығым тәрбиеші ғой, тәрбиеші болғандықтан бұл мен осы салада жұмыс жасадым. Мемлекеттік балабақшада да, частный жеке балабақшада да жұмыс өтілім бар. Сондықтан мен әлемдік методикаларды да білемін дамытуға қатысты. Әр методикадан өзіме ұнаған тұсынғаны алып, балама осылай эксперимент ретінде беріп отырдым. Себебі бір методиканы түгел енгізу менің ойымша қате болады. Себебі бұл жерде құндылыққа да келмейді біздің қазақтың. Және де әр баланың жеке индивидуалды дамуына қатысты. Үйде өзінің баласына бастап отыр, иә, осының барлығын.
стандарттап, сертификаттап, мысалы үшін ертеңгі күні сол балабақшаларға ұсынуға болады. Болады. Я мысалға көп балалар қатты шу, сондай беймаз болады, я? Бір тыныштықта отыра алмайды, сондай бір қазір гиперактивті балалар бар да. Сонда мен мысалы балабақшада да бұрын бұны жасайтынмын. Қане балалар тыныш тыңдайықшы. Тыңдайықшы деген кезде уже барлық бала тып-тыныш болып қалады. Бір тыныштық деген сәт болады да. Сондай сияқты үйде де бала қатты шулап кеткенде баланы тыңдайықшы. Жүгіріп келеді. Бұның ішінде не бар деген сияқты. Яғни баланы дамытудың мен үшін ешқандай қиындығы жоқ. Менің үлкен балаларым да дәл қазір каникулда. Бүгінгі хабарды көріңдер деп тапсырма беріп кеткенмін. Үйдегі анау слайм жасайым деп қызым барлық кір жуатын ұнтақпенен әкесінің қырынғанда жағатын гелін тауысып бітті. Бізден тығылып жасайды басқа қалады. Иә. Сапалы деп қояды, иә. Сондықтан осы құралдарды үйдегі кішкентайларға бірге жасаймыз. Рахмет Айдана идеяңызға. Ата-аналар өте аз қазір. Иә. Тамаша. Сылдырмақтар және қатты дыбыс шығаратын ойыншықтардың кейбір түрлерінің дыбыстық деңгейі жоғары болғандықтан, ол баланың есту аппаратының зақымдануына және жүйке ауруларына кеп соғады. Кезек жарнамада ауыспаңыздар. Еліміздегі балаларға арналған ойыншықтардың 99% шетелден кіреді. Олардың құрамындағы формальдегид қосындысы мен толуол сұйықтығы мөлшерден артық. Ойыншықтардың сапасына кім жауапты? Сауда нүктелерінде сатылып жатқан балалар ойыншықтарының 40% белгіленген халықаралық нормаларға сәйкес келмейді. Ойыншықтар арқылы бала қандай ауруға душар болуы мүмкін? Ойыншықтар баланың санасына өзгелдің идеологиясын сіңіре ала ма? Балалар ойыншығы контрафакт. Мұқият болыңыз. Айдана, мынаның иісі мұрынды жарып бара жатыр, үйге барып шай ішкім келіп кетті. Мынау балалардың сонда иіс сезу қабілетін дамытады, сенсориканың бір бөлімі. Біздің кейіпкерлеріміз орнында отыра алмай кетті, осының барлығын көргісі келіп, қолдарымен ұстап, құлақтарымен естіп дегендей керемет құралдар, иә? Монтессоридан алдым ғой идеяны. Иә. Мына мамандардың құлағына бізді көріп отырған мамандар бар, иә, қаншама алтын сырға деп айтсақ болады. Айдана, сіздің жүргізетін блогта мысалы қаншама идея бар, иә? Идея бәрі тегін жатыр. Кез келген ата-ана парақшама кіріп қарап жасай берсе болады, мысалы баласына қайталап. Ал енді көп ата-аналар қорқады, ананы жұтып қояды. Енді оған барма. Біртіндеп келу керек, тығып жіреді деген сияқты. Біртіндеп келу керек. Біртіндеп келу керек, сосын бала да үйренеді ол ойынға. Мен мысалға 1 жастан бастап ойнадым ғой. 1 жастағы балам ешқандай еш нәрсені жұтып қойып, ондай еш жағдай болған жоқ, себебі бала уақыт өте өзі тренировный болады, уже түсінеді. Ойын ойнаймыз десем, ол ойын қандай болады? Қазіргі біз ойнайтын. Ол даладағы ойын. Сосын сізде үнемі жанындасыз ғой. Иә, мен де жанымда. Оны тастап кетуге болмайды ғой, иә? Конечно. Жақсы, орындарыңызға барып жайғассаңыздар болады. Рахмет. Құрметті көрермен, тікелей эфирде ниет, біз бүгін ойыншықтар тақырыбын қозғап отырмыз. Келесі кейіпкеріміз жас ұрпақтың патриоттық сезімі терең қалыптасып, өз ұлтының тарихы мен салт-санасын жадына сіңіріп өсу үшін қазақ тілінде ән салып, би билейтін қуыршақтардың толық қамтамасыз етіп келеді дейді. Қарсы алайық кәсіпкер, продюсер, танымал әнші Қыдырәлі Болманов. Көрлетіңіз, аман сау, байқаңыз, абайлаңыз, абайлаңыз. Жанар ханымның жанына жайғассаңыз болады. Алтын уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, мынау көрерменмен, сарапшылармен өз ойыңызбен бөлісуге келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Негізі балалар мәселесі. Бұл негізгі сіздің кәсібіңіздің тақырыбы. Солай ғой. Дұрыс айтасыз. Ассаламу алейкум қазақ елі. Қайырлы күн болсын. Жалпы бүгінгі сөзімізді жинақылап, жалпы бейнелеп қарайтын болсақ, біздерге жылына 50-ден астам мемлекет, егер ақ қарасын ажыратсақ 100-ден астам мемлекет, вагондарын әкеп құйып, ойыншықтарын әкеліп өткізіп жатқан мемлекетпіз біз бүгінгі таңда. Екінші мәселе, ол миллиардтаған қаржы, яғни доллармен, ол үлкен бизнес басқа ел үшін, басқа мемлекет үшін. Бізде тек қана 1% өндіріледі екен. Біздерде, біздер үшін оның бәрі біздің балаларымыздың санасын тәрбиелеп, сол санасына тығылып атқан бөтен елдің жат идеологиясы, жат мәдениеті, өзінен мәдениет бар деп те айта алмайсың. Мысалға анау толып атқан шетелдің ойыншықтары, мультфильмдерде қандай мәдениет бар? Қандай иба бар? Қандай имам бар? Қандай тәлім бар, тәрбие бар оларда? Ешқандай.
оған қоссаңыз енді біздің елдегі бәленбай сатылымдағы ойыншықтарды, оған балалардың тағамдарын, балалардың киімдерін, жалпы балалар секторын алатын болсақ, біз жоқпыз онда. Біздер әңгіме айтып отқан кезде олар біздің балаларымыз санасын толтырып жатыр қазір. Біреу гаджетпен, біреу мультфильммен, біреу ойыншығымен, біреу анасымен, мынасымен. Ана Discovery деген каналда қарасаңыздар, бір болады ғой ондай бір шақал дейтін жануарлар бар ғой, бір қасқыр сияқты. Солар бір жирафқа бірдеңеге жабысып атады ғой, бәрі мына жақтан, мына жақтан. Біз сол сияқты таланып атқан еліміз қазір, қарап отырсаңыз. Егер шын қарасаңыз. Ал баланың санасы, ұршақтарының өзінің түрі қорқынышты ғой. Түрлері де қорқынышты. Оның мультфильм қарап өскен бала ертең міндетті түрде Nickelodeon анау немеледі, анау бір қорқыныштарды көрсететін бір Halloween деген бәле бар емес пе? Одан барып ары қарай Валентина күніне ауысады да, өйткені ол сонымен өсті біздер әңгіме айтып отқан кезде. Сосын ертең келіп таң қаламыз, мә, мына балалар қаяқтан келген балалар деп ше. Сондықтан бұл біріншіден ұлттық қауіпсіздік. Ұлттық идеологиялық мәдениеттілік қауіпсіздігі бұл негізі біріншіден. Екіншіден балапандарымыздың денсаулығы. Енді осы екі дүниеден қымбат не болуы мүмкін? Кез келген мемлекетте, кез келген пендеде есі бар адамзатта, одан қымбат не бар? Ештеңке жоқ, иә. Бірақ сол ең қымбат дүниемізді біздер 5 жылда бір осындай бағдарлама өткіземіз де, анда барсаң да бір сөйтеміз де, сонымен ән жерде мен айтып, мына жерде мен айтып тарқасамыз мысалға. Сөйтіп келе жатқанымызға 27 жыл болыпты бүгін, қарап отырсаңыз. Енді қыдырайымыз, неге біздер бел шешіп осы сұраққа бәріміз кіріспейміз? Мен бұрын бірінші рет неден байқадым, бір баламды балабақшаға апарған кезде бір ой келді, бір ішін кіріп көрейінші баламдың санасын немен дамытып жатыр. Біз келемізді әкеліп тастаймыз, таңертең кешке алып кетеміз. Сөйтіп кіріп амандасып, кешірім сұрадым да өтіндім, баланы маған көрсетіңізші методисіне. Таңертең келгенде не істейсіңдер, түстен кейін не істеледі, ойыншықтарын көрсетіңізші, анау қолына тиетін заттарының бәрін. Сөйтіп көрдіңіз. Сөйтсем, бірде бір біздің ұлттық нәрсемізден тіптен еш жоқ. Бұл осыдан неше жыл бұрынғы? Бәленбай жыл бұрын бір. Он шақты осы балалар содан кейін бастадым негізіше. 10-шы жылдардың шамасы болу керек. Содан мен деген шошыдым. Мына біздер деген әкеп таңертең әкеп тастаймыз, бәріміз таңертең бақшаға. Сол жақта дамытып жатырмыз деп күтеміз. Енді мен бұл жерде бақшадағы тәрбиешілерді кінәлап отырған жоқпын. Методистерді кінәлап отырған жоқпын. Бұл жерде ол кісілердің қолына ұстатын методикалар жоқ. Жалпы біреуі де тіптен боямақтарымыздың өзі ресейдікі. Сенбесеңіздер бар, бақшадан сұраңыздар. Бижан ханым, сіз ұзақ жылдар бойы осы қызметте болдыңыз. Келісесіз бе Қыдырәлі мырзаның сөзімен? Мен әрине келісе алмаймын. Біздің төл оқулықтарымыз, төл бағдарламамыз шыққанның өзіне 20 жылдан асып кетті. Ал бұл кісінің айтып отырған мектепке дейінгі ұйымдардың жағдайы ғой. Мектепке дейінгі ұйымдарда қазір өздерінің мемлекеттік жалпыға міндетті стандарты бар, бағдарламасы бар, бағдарламаға сәйкес ұйымдастырылған әрбір оқу іс-әрекетінде қолданатын құралдары бар. Ол құралдар, ол әдістемелік құралдар деген сол. Ол жаңағы түрлі сурет салатын дәптері және өздерінің тапқанша, жалпы өздерінің тапқанша белгілі көлемдегі ойын құралдары. Яғни қадағалап барлығын солай шығарады дейсіз ғой. Бар, әрине, әрине. Ал екіншіден педагог басымен жауап береді ол жерде. Ол егер де стандартқа сәйкес құрал пайдаланбаса. Неге? Өйткені ертең ол сол балабақшадан шыққан баланың жалпы мына білім-білік дағдысы тексеріледі ғой. Жалпы мектепке қаншалықты дайын, не біліп шықты. Екіншіден қазір ата-ана өте сауатты, ата-аналардың барлығы бүгін не үйрендің, саған не үйретті, бүгін не істедің деген күнделікті балаларынан өздері бір жауап алып отырады. Екінші күн енді тағы не істеу керек, менің балам бүгінгі өлең тақпағын жаттамапты, оны айтпапты деп тіпті сұрап педагогтардың артынан жүреді. Қазіргі ата-аналардың барлығы қазір енді Қыдырәлі мырза да солай көңілі толмаған ата-ананың бірі ғой, кіріп көрді ғой ішіне. Мен бір кезде болған шығар. Ал қазір білім саласының маманы емеспін. Мен осы кісіге де бірнеше рет барған. Мен бармаған жерім жоқ қашы. Бәрін көрсеттім. Неге? Жаңа айтып отырған, иә, құралдар бар деп отыр бұл кісі, иә. Қазір бәріміз тұрақта бір бақшаға барып, кез келген сүйікті бәрін алып шығайықшы барып. Мысалға, не бар екенін көрейік.
біздер осындай жалаң сөздерге үйреніп алғанбыз, ана жасап жатырмыз, мынау бәрі бар деп ше. Айналып келгенде білімнің түбірі екі ғылымнан тұрады. Егер ұлтыңның қауіпсіздігін ойласаң, этнопедагогика, этнопсихология деген екі ғылым бар. Мен осы ойыншықтар жасарда бәленбай ғалыммен кеңесіп жүріп, ақыр аяғында өзім біліп алу үшін мен осы этнопсихологиядан диссертация қорғадым. Өйткені біліп алмай не нәрсе екенін, оны қорғаймын деп дайындалғанына 4.5 жыл кетті. Сіз бұл кісілерге қандай методика ұсындыңыз? Сіздің алдыңызға келіпті ғой Бижан ханым. Иә, мен рет-ретімен айтып берейін. Бірінші менің жасаған методика, мен бірінші ойыншық жасауға ұмтылдым, қазақша сөйлейтін, тарихымызда болмапты. Сосын боямақ жасауға ұмтылдым, ары қарай түсінгеннен кейін диссертацияға дайындалып жүргенде мен түсіндім, баланың психологиясы, этнопсихология деген не нәрсе. Ол баланың түбірі, воспитание деген сөзді талдап алатын болсақ, питание, яғни қоректендіру баланы. Құлағымен, көзімен адамның қабылдайтын екі мүшесі, құлағымен, көзі жан-жағын. Оны сенсорика дейміз, саусақпен ойнайтындарды моторика дейміз. Мысалға, баланың таным түсінігі, содан кейін бар, бақшадан барып сұрасам, бәрінде Ресейдің боямақтары. Неге екенін білмеймін. Сосын біз боямақ жасадық. Оған мен 4 ғалым шақырдым. Бижан ханым, сізге айтылды осы мәселе, иә? Айта кетейін. Жалпы бұл этнопедагогика, этнопсихология деген ұғымның өзіне бір анықтама беріп кетейік. Этно деген сөз нені білдіреді? Этно деген этнос деген ұғымды білдіреді. Иә. Ендеше қазақ өз елінде этнос бола ала ма? Мен осы пікірге қарсымын. Ол халықтық педагогика деген бар. Этнопедагогика деген бар. Да, Ресейде қорғалады, Ресейде зерттеледі, өйткені Ресейде тұрған қазақтар Ресей үшін этнос. Біздің елдегі басқа елдің өкілдері біз үшін этнос. Ендеше біз халықтық педагогиканы қазір түгендейік, халықтық педагогиканы зерделейік, сол жоғымызды түгендейік. Ендеше осы жағынан біз дұрыс ұғым қалыптастырайық. Мен осы жағын айтқым келеді. Екінші жағынан Қыдырәлі мырзаны қолдаймын мен. Қолдаймын ел жанды азамат ретінде, иә? Шынымен өзінің мен продюсер ретінде осы музыкамды мына бала қалай қабылдаса екен деген қызметін жасап келеді ғой. Бірақ бұл ойыншықтарды зерделеп көрдік. Ойыншықтарды. Бұл қуыршақтар. Иә, бір уақыт тыңдауға болады. Бұл туралы мен пікірімді тағы да нақтылаймын. Тыңдауға болады. Бірақ үдеп ой тыңдай бермейді ғой оны. Бір уақыт бала ойнайды ғой. Басқа затпен баланың жалпы зейіннің тұрақтылығы әр жасына сәйкес 2 минут 3 минуттан аспайды. Ендеше сол уақыт аралығында басқа ойынмен алмастырмаса, ол бала сол не жалығып кетеді, не лақтырып жібереді екінің бірі. Бала ол ойынды лақтырмай тұрған кезде басқа ойымен ауыстыратын болса, ата-ана сол баласын шын дамитынын, жан жақты дамитынын, интеллектісін дамитынын қамтамасыз етемін десе, ендеше түрлі ойындармен ойнатып береді ғой. Жақсы, Бижан ханым, түсінікті. Психолог ханым, Ұлжан ханым, не дейсіз сіз бұған? Мысалға бір уақыт қана ойнап, ары қарай тағы да басқа құралдар болу керек балада дейді. Әрине. Әрине болу керек. Баланың тек қана бір күнде немесе бір күннің өзінде тіпті бірнеше жаңа моторика, сенсорика деп жатыр, моторика деп жатыр, әртүрлі, яғни бағытта болу керек деп ойлаймын. Жаңа ертегі болсын, баланың ойын түрінде, тіпті жаңа бояу түрінде деп жатыр ғой, қолдың қыл қаламмен бояудың өзі, бұның өзі жаңа бір баланың дамуына, бір күндегі дамуына әсер етеді. Ал бүгінгі күні бізге сол ертегілерді кім айтып жүр? Жанар ханым. Енді өкінішке орай ертегі айтатын ата жерлеріміз азайып кетті. Өзімізде таң атқаннан кеш батқанға дейін жұмыстамыз. Сондықтан енді біздің өзіміздің тарапынан ұсынған ойыншықтардың ішінде 50-100-ге тарта ертегілер бар, әндер бар, мақал мәтелдер бар. Енді жалпы бүгінгі бағдарламадан тыңдармандарда түсінгені, отандық ойыншық өндірушілер өте аз. Қыдырәлі мырза да баяғыда айтқан бір сұхбатында, ойыншықтан бизнес жасай алмайсың, ойыншықтан табыс таба алмайсың, солай ғой Қыдырәлі мырза. Бұл жүректен шыққан, өзіңнің балаңның немен ойнап отырғанын, қауіпсіздік үшін күрес, өзің балаңа жаның ашығандықтан, осындай бір қазаққа жаның ашығандықтан ішіңнен туатын, әйтпесе ойыншықтан біреу байып кетпейді, бизнес жасамайды. Бұл жерде мәселе осы ниет бағдарламасында негізгі бағдар сол ғой. Ниет біздікі жақсы өнім, сапалы өнім ұсыну, ал ата-ана соны таңдап жаңағы амал жасау. Жақсы ойыншықты, жаман ойыншықты таңдап ары қарай ата-ана өзі амал жасайды. Сондықтан ата-аналар кез келген уақытта жаңа тыңдармандарды айтып жатыр ғой. Ойыншық қымбат дейді. Қымбатын алыңыз сіз, сапалысын алыңыз, сіздің балаңыздан балаңызға қалады. Сіз сыйлық жасасаңыз да ұтылмайсыз. Сондықтан да жаңағы сапасызға емес, сапалыға жүгіру керек. Содан кейін мына Айдана ханым сияқты үйде отырып жоқтан барды жасау керек. Қолдан бәрі келеді, тек қана ниет болу керек. Қыдырәлі мырза, енді
енді сіз мынау соңынан шығып қалып отырсыз ғой, осы жерге келген ата-аналар мінекей айдана отыр. Бұл кісі негізі тәрбиеші екен, өзі қолдан мінекей моториканы жа, сенсориканы дамытатын құралдар ойлап тауыпты, иә. Жанар ханым да әйтеуір бір ойыншықтар ойлап тауып жатыр. Негізі әркімдікі әртүрлі. Сосын бізге бір хабарласқан көрермен, енді аманатқа қиянат жоқ дейді, резеңкеден жасалған ойыншықтар ойлап тапса дейді сізге. Сізге айтып жатыр, Болманов мырзаға айтыңызшы дейді. Мынау енді қазір сіздің жаныңызда жатқан мына қонжық, иә, оның түгі бар, иә. Негізі бұл түрлі микроб, анамналар жинап тұрмай ма? Бұл балаға денсаулығына әсер етпей ме? Мысалға, мынау әлемдік сапаның көрсеткіші. Яғни бұл жерде лабораторный испытание деген түсінік бар, яғни лабораторияға тексерістен өткізу. Бұның бәрі бұл жерде тұжырымдалған және сақталған. Және бұл ойыншық арзан бола алмайды. Неге дейсіз ғой? Бұның шикізаттарының бәрі кәдімгі комбинатта дайындалып, бүкіл уы алынып тастап, неше түрлі цинкқа дейін бар. Бұның ішінде мышияк, цинк, формальдегид, толуол деген толып атқан зиянды нәрсе бар. Барахолкадан ойыншық алатын адамдарға ескерту. Сіз біреуіңіз барып, соң біреуін алып лабораторияға тапсырып көріңізші. Кәдімгідей бар ғой, қорқып кетесіз. Сіздер Қыдырәлі мырзаның ойыншықтарына жасап көрдіңіздер ме зерттеу? Менің әр ойыншығым өткен зерттеудің қағаздары түгелдей бар. Қыдырәлі мырза, мынау ішінде батареясы бар, иә, білуімше. Ал бұны егер кір болған жағдайда қалай жуат атана? Енді бала қолына ұстайды деген сияқты. Енді жуу деген ол пластмастан, енді сіздер мысалға пластмастан жасап атсыздар. Жууға бақшаға арналған, иә. Жалпы баланың бәрі осымен күндіз түн таңертең кешке үйінде де ойнайды. Біз неге бақшаға бұны кіргізбеуіміз керек? Шаңынан қорқамыз ба? Біз санадан қорқайық. Біз анау ұрпағымыздың ертеңгі мына ішкі дүниесі, санасы, қажыр қайраты, білімінен қорқайық. Енді қараңыз. Жаңа айтып отырмыз, сіз жаңа этнос деп кеттіңіз ба мысалға? Мен сізге былай түсіндірейін. Этнопедагогика немесе халықтық педагогика, не гуманная педагогика, бәрі педагогика түбірі. Оның түбіндегі этно деген дүниеміз ұлттық деген түсінікті береді. Мен үшін ұлттық деген не? Ол ана тілі бірінші. Жаңа айттым ғой, в воспитание, ол питание деген қоректендіру баланың санасын, құлағымен, көзімен қоректендіру. Ол ең маңызды дүние. Мысалы баланың, я, қарындасым, Алла сізге берекесін берсін, көптетіп дамыта берейік. Кезінде мен заманауи, заманның бәрі өзгеріп келатқанын әбден сездім, енді мамандығым сол, продюсермін да. Сол кезде домбырамыз ертең жапырылып қалмасына келетін әлеуметтік желіде информация бәрімен ертең қаңғалақтап ұмыт кетпейді деу үшін әлемде аналогы жоқ этно-рок деген форматты ойлап таптым да мен соны шығардым ұлытау тобы ретінде мысалға, иә. Неге ұлытау шығарғаннан кейін домбыра ұстайтындарымыз құдайға шүкір көбейді. Сілтеме ол бір, ол бір өзекті мәселені шешудің бір құралы меніңше. Осын жасаған кезде қазақтың тарихында бірде бір адам ойыншық, не боямақ, не балаға арналған нәрсе жасамаған. Екіншіден, әлемде бұның аналық жоқ екенін маған Ресейдің академиктері айтты да. Түсінікті. Мен таңғалдым, неге? Бала мысалға мына ойыншықты алады. Ең жақын нәрсесі ойыншық. Қыз балалар бәрі осымен ұйықтайды. Солай ғой, иә. Ең жақын, ең сенімді ата-анасы жоқ кезде бұл оның қорегі. Қыдырәлі мырза, бұның ішкі мазмұны туралы осы ойыншықтың енді түріне қарағанда сүйкімді. Міне, иә, жарнамадан соң айтайықшы, себебі маған енді хабар беріп жатыр. Иә, уақыты келіп тұр деп. Құрметті көрермен, сәлден соң біз қайтып осы тақырыпқа ораламыз. Қазір шағын жарнамалық үзіліс. Барлық балалар ойыншығының тіпті ол сатылу нүктесінде біреу ғана болса да, сәйкестілік туралы декларациясы болуы керек. Тұтынушы кез келген ойыншықты сатып алған кезде бірінші кезекте осы декларацияны талап ету қажет. Журналист Керім Аянқызы базар мен дүкендерге барып, ойыншықтардың сертификатын сұрап көрді. Байқайық. Ойыншықтарының сертификаты бар ма? Бар, бар сертификат тұстар. Давайте я вам помогу. Мама, мне еще.
Один. Давай, что ты держишь? Чек. Мама, мама, мама. Бұл шақтарды мені 3 жастағы балалардан 3 жастағы балаларға арналған екен, дайындаушы Қытай деп жазылып тұр. Әртүрлі монстрлар, вампир түріндегі. Бүліктердің сапасы, ойыншықтардың сапасы әлде қайда жақсы көрінеді. Бірақ Беларусияда өндірілген және бағаларды соғырлым жақсы. Мысалы, мына көлік 12 мың жақсы теңге, мына көлік 13700 теңге тұрады екен. Осылардың бағасының барлығы 13 мыңнан жоғары. Жоқ па? Иелеріңізде де болмай ма? Жақсы, рахмет. Бұл көлік Германияда жасалған екен. Сапасы да соғырлым жақсы сияқты, бірақ бағасы 43 мың 400 теңге. Шығыңыз, ойыншықтардың сертификаты бар ма? Нету? Сертификат. Мыналардың барлығы 30 мыңнан және де 40 мыңнан тұрады екен. Қару ойыншығының бағасы 23 500 теңге. Ауыр екен. Қараңыз, өңірлеріне дейін кәдімгі шын қару сияқты. Бағасы 4500 теңге. Қашып. Кешіріңізді, ойыншықтардың несі бар ма? Сертификаттары бар ма? Е, бар. Сіз көрсете аласыз ба сертификаттарын? Сертификат хозяинда болады. Мінекей байқадық, негізі сертификат кімде болу керек? Қожайында болу керек па? Әлде сатушыда болу керек па? Сатушыда. Сатушыда. Яғни сұрады, ол көрсету керек, е? Сертификат жұмыс орнында сақталу керек. Сертификат жұмыс орнында болу керек. Жұмыс орнында болу керек. Иә, өйткені. Дәл осы сертификатты тұтынушылар қаншалықты талап етеді? Тұрғындар ойыншық таңдауда неге көбірек көңіл бөледі? Сауалнамадан көрейік. Сертификат. Жарамдық мерзіне сұлар аман бересіз ба? Жалпы кейбір ойыншықтарда жаңағы сақтау мерзімі срок годности тұрады ғой, соған қарай выпуск, дата выпуска. А былай сертификаттары кейбір кезде болады, сыртында тұрады ғой бір ойыншықтарда, соған қараймын. А былай дара сұрап көргенім едім. Робот. Қандай робот? Бамблби. Соны сұрамайды екенсің, сұрау керек, иә? Сұрау керек па? Иә, сұрау керек. Сұраймыз. Сіздерге рахмет. Әрине тағы дейтем, ол сіз болмайды. Жақсы, рахмет. Конечно, қараған дұрыс сертификат. Оның качествасына, құрамында қандай неден жасалған туралы, балаңызға зиян зиянмесін білу үшін. Жақсы ма бәрі? Жоқ, қарамаймыз, өкініш көрем. Жоқ, ондай қарамаймын. Желательно торговый центрлардан. Если ценасы келеді, ценасы нормально болса. Если ценасы не совпадает, онда базардан. Санитарлық-эпидемиологиялық қадағалау департаментінің ұсынған мәліметіне сенсек, өткен жылы сауда орындарында токсикологиялық зерттеуге алынған ойыншықтардың көбі талапқа сай келмей сауда айналымынан шығарылды. Ойыншықтардың құрамындағы формальдегид қосындысы мен толуол сұйықтығы мөлшерден артық болған. Жағымсыз иіс пен шамадан тыс бояу бала ағзасын улайды, түрлі тері ауруларын тудырады дейді мамандар. Бұл туралы біздің келесі бейнематериалымыз. Қазіргі таңда әрбір атана өз баласына қуаныш сыйлау үшін ештеңеден аянбайды. Көздің жауын алатын ойыншықтың түр-түрі базарда, дүкен сөрелерінде толып тұр. Көбісі Қытайдан келген өнімдер. Ал олардың сапасы қандай? Қоғам денсаулығын қорғау департаменті ойыншықтардың 70% талапқа сай келмейтінін анықтады. 2019 жылдың 9 айында өнімдердің қауіпсіздігіне мониторинг жүргізу шеңберінде балалар ойыншықтарының 2184 үлгісі іріктелді. Оның ішінде 243 үлгі ойыншықтардың қауіпсіздігі туралы кеден одағының техникалық регламенттерінің талаптарына сәйкес келмеді. Оның ішінде Евразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің өнімдері 106, басқа елдердің өнімдері 1130, отандық өнімдер 7. Бұлар келесі көрсеткіштер бойынша сәйкес келмеді. Токсикологиялық гигиеналық көрсеткіштер бойынша 45, органолептикалық 57, санитарлық-химиялық 25, физикалық факторлар 12. Таңбалау талаптарына сәйкес келмеуі 1209 үлгі. Жалпы сауда кәсіпорындарынан 370 кг сәйкес келмейтін ойыншықтар сатылымнан алынды.
Осыған байланысты Қазақстан Республикасының аумағында сәйкестікті растау бойынша Ресей органдары берген балалар ойыншықтарының сәйкестігі туралы сәйкестік сертификаттары мен декларацияларының күші жойылды. Сәкен Мырза, біз сізге сараптама қорытындысын алып келсеңіз деп өтініш білдірген едік, тілшілеріміз. Сонымен бөлістеңіз, мүмкіндік болса. Сараптама қорытындысын асығып жүріп үлгермей қалдық. Негізі жалпы айтқан кезде бұл өзіміздің ұлттық сараптама орталығынан алынатын тексеру нәтижесі туралы хаттама. Yeah. Бұл жерде егер де жаңағы нормативтік көрсеткіштерге сәйкес келмегені туралы көрсетіледі мұнда. Енді қай ойыншыққа жасап едіңіздер сараптаманы? Бізде сараптама көп ойыншық бар ғой бұл жерде. Жалпы 2000 саны айтылды ғой. 2184 ойыншық. Соның барлығында санитар эпидемиологиялық сараптама жүргізіледі. Бұл жерде бәрі техникалық регламенттің талаптарына сәйкес келуі қажет. Келесі енді берілген тапсырманы орындап келіңіз, Сәкен Мырза. Құрметті көрермен, бізде келесі кейіпкеріміз бар. Ол кісі ойыншық сатумен айналысады. Меруерт ханымды студияға шақырайық. Келіңіз, Меруерт ханым, көрілетіңіз. Бижан ханым, сіздің жаныңызға отырсын. Қош келдіңіз. Саламатсыздар ма? Меруерт ханым, қандай ойыншықтар сатасыз? Біз әр түрлі жұмсақ ойыншықтар, құрастыратын ойыншықтар, әр түрлі. Оның барлығы өзімізден шыға ма, әлде өзге елдердің ойыншықтары ма? Әрине өзге. Не себепті? Енді қамтамасыз ете алмайды ғой деген секілді ғой. Бізде ойыншық шығаратын зауыттар өте аз мысалы. Өте аз енді. Біздің ойыншықтар тек Шымкент қаласына шығады ғой негізі. Шымкент қаласына бір кәсіпкер ашқан әйел кісі. Жақсы. Тұтынушылар негізі қайсына мән береді? Көбіне бағасына ма, әлде сапасына ма? Енді әрине бірінші бағасына. Көбінде арзандау ойыншық алғысы келеді. Сапасы ол екінші орында деп ойлаймын өзім. Ойыншықпен айналысқаннан кейін. Осы жексенбі күні мен құрбымның туған күніне барғанмын. Қызына қуыршақ алдым. Ол үлкен бір қорапта болды. Бағасы да арзан деп айта алмаймын. Сыйладым. Енді біз сапасына қараймыз. Өндіруші ел Түркия деп тұр. Сөйтіп ашып баласы көріп жатыр, бір құрал түгел емес болып шықты. Әлгі арбасыма сүйрейтін, соның мынандай бір ұзартатын бір құрал жоқ екен. Мен мысалы үшін ұялып қалдым. Сондай жағдайларда мен не істеуім керек? Ана ер азамат сияқты жас сертификатын ештеңесін сұраған да жоқпын мен ол жерде. Барды, маған ауыстырып берді. Осымен тоқталамыз ба біз? Сонда әлде бір шара қолдануым керек пе деймін. Ойыншық сізге ұнамай тұр ма? Жоқ, маған ұнады. Бірақ ыңғайсыздық танытты ғой. Құрылғысы түгел емес іші. Мен оны ашып көрмегенмін өзім. Ол Қазақстан заңнамаларына сәйкес 14 күн ішінде қайтадан ауыстыра аласыздар. Егер де қайтадан барған кезде сіз келесі алып жатқан ойыншығыңызға сәйкес сертификатын сұрай аласыз, талап ете аласыз. Болмаса кез келген уақытта мына ойыншықты шекті сақтасаңыз, сіз ол кісіден барып сұрай алсаңыз болады. Өзіңіздің қауіпсіздігіңіз үшін. А егер де ол кейіннен бермей жатқан жағдайда, онда шағымдануыңызға мүмкіндік бар. Негізгі мақсат өзіңіз сатып алып жатқан кезде сұраған дұрыс. Немесе 14 күннің ішінде айырбастауға жүрек, әрекет жасау керек. Түсінікті. Яғни ашып көру керек ішіндегісін дейсіз ғой. Меруерт ханым, неліктен сіз бірыңғай өзіміздің отандық ойыншықтарды сатпайсыз? Ол мүмкін емес деп ойлаймын қазіргі таңда. Қымбат па? Бағасы жағынан? Бағасы қымбат. Және ассортимент әртүрлі ойыншықтар аз. Мысалы қазіргі балалар білесіз, талабы өте жоғары. Олар қандай ойыншық көреді, қандай мультфильм шығады, ол сондай ойыншық міндетті түрде алғысы келеді. Өйткені мен өзімді бала тәрбиелеп отырғаннан кейін. Ал біздің өндірушілер ол талапқа сай келмейді дейсіз ғой. Үлгермейді ондай шығаруды. Оңайырақ сондай ойыншықтар шығарады. Түсінікті. Жай машина. Қадырәлі мырза бізге хабарласқан көрерменнің дені осы бағасы туралы айтып жатыр, иә? Өте қымбат дейді отандық ойыншықтардың бағасы. Мен сізге сұрақ қояйын. Қалтамыз көтермейді дейді. Себеп? Жай ғана сіздерге де барлығыңызға. Әлемде адам үшін ең қымбат әлемнің ақшасы жетпейтін екі дүние бар. Ол баланың санасы, екінші физикалық денсаулығы. Сол үшін біз өзімізді беріп жіберуге дайынбыз. Солай ма? Рас па? Рас қой, иә. Сондықтан бұл жерде біз былай ойлайықшы. Қазір біз қалтамыздың төңірегіне келіп сол жерде кірдік деп қалмайық. Біз кеңірек қарайық, бізді не күтіп тұр ертең? Ұрпақтың санасына қазір бүгін не істеліп жатыр? Мен айтар едім жаңағы мынаның тазалық жөнінен лабораторный испытание деген былай жазылады.
лабораторлық тексеріс астында формальдегид, мешаяк деп бір 40 шақты неше түрлі атаулары бар, иә, зиян заттардың. Соны мынан жетілеп суға салып әбден тексерген кезде соңынан шығарып береді. Мешаяк жоқ, анау жоқ, мынау жоқ. Не было, не қалай деп жазатын еді? Шектеу бар. Yeah. Содан аспаса, онда... А бізде де ол шектеуге қарамайды, бізде таптаза дым жоқ. Мынаның әрқайсын біз тексерістен өткіземіз міндетті түрде. Сіздер жақсы білесіздер. Ал егер шынымен жаппай газ тексеретін болсақ, бүкіл ойыншықтарда осы Қазақстанның нарығындағы, онда 90 немесе 95%-ында сертификат жоқ. Яғни сапа жоқ. Оның штола у. Қыдырәлі, жақсы, нақты сіздің ойыншықтарыңызға келетін болсақ, иә, бұлардың бағасын қалай белгілейсіздер? Қалай қоясыз? Бұның бағасы жаңағы заводта өндіріледі. Өндіру үшін сен комбинатпен жұмыс істеуің керек бірінші. Бұның пластмассасы, бұның мынау үстіндегі киімдер, тағы басқаның бәрінде ешқандай формальді, ешқандай зиян зат болмау керек. Болмау үшін ол кәдімгідей арнайы комбинатта өңделіп, оны шығаруға жара болмаған сайын зиян зат бұның бағасы сонда қымбаттайды. Ол қымбаттайды. Егер де Қытайдың басқа заводтарына барып, сіз кез келген ойыншықты алатын болсаңыз, бір вагон сатып алсаңыз, сізге екінші вагон тегін бере салады. Неге? Өйткені олар көшедегі пластмасс, қолданған шприц, неше түрлі бәрені ерітеді де, алып құя береді, мынаның екінші түрін жасай береді. Сасып кеткен, иісі де жаман, түрі де жаман, бұчып. Сондықтан мен үшін қымбат нәрсе ол баламыздың денсаулығы, оның санасы. Соны немен қоректендіріп отырмыз? Мен үшін қымбат нәрсе, мысалға, мынау баламен сөйлесетін тұңғыш интерактивті ойыншық. Жалпы тарихымызда, жалпы айналып келгенде әлемде. Ел жай сөйлеші, тез сөйлесем түсінбей қаламын. Қалың қалай? Бүгін көңіл күйім өте жақсы. Сені көргеніме қуаныштымын. Сен санау білесің бе? Бір дегенім білеу, екі дегенім егеу, үш дегенім үш. Әнді айтады, тақпақта оқиды. Бұған тек қана сол бағдарламасына енгізілген сұрақтар ғана қойылу керек, иә? Мысалға мен басқа нәрсе сұраса, менің атым кім десем айта алмайды ғой ол. Жақсы, Қыдырәлі мырза, менде бір сұрақ. Сен қандай тамақты ұнатасың? Алматының алмасын. Ой, пырмай, иә? Жақсы, керемет. Бізде Сәкен мырза Скайпқа байланысқа шығып, отандық экологиялық таза ағаштан жасалған ойыншықтар өндіретінін айтты. Сол кісімен біріксе болмай ма сізге? Мен Сәкен мырзамен осыдан бірнеше жыл бұрын кездесіп, жалпы ойыншық саласында өзі екеуміз ақ болатынбыз ол кезде. Ойыншықтан сосын айттым, Сәке, біздер өзі бір-бір түйіріміз ән жерде, ән жерде. Жаңа сізге де айтып отырмын. Бірігуіміз керек. Біз өзіміздің сатып алушылармен бірігуіміз керек. Біз мәдениет, білім министрлігімен бірігуіміз керек те. Осы шаруаны нақты-нақты қадамдармен бүгін күреспесек, ертең біз ұрпағымызды танымай қаламыз. Шын айтайын бар ғой. Сондықтан да бұл сатылым емес, бұл жерде ақша туралы емес мәселе. Бұл жерде ұлт қауіпсіздігі, ұрпақтың санасы, ертеңгі мықты-мықты ұрпақ тәрбиелеп, солардың бақытын көру мақсаты бар. Сәкен мырза, сіздің ұсынысыңызды қолдамады ма? Білмеймін, қолдамады ау деймін. Содан бері қанша уақыт өтіп кетті? Сіз сол ұсынысты айтқалы? Білмеймін, бірнеше жыл өтіп кетті. Сәкен мырза, бізді көріп отырған шығарсыз. Әлде де Қыдырәлі мырза сіздің ұсынысыңызды қарастыруға дайын. Сондықтан, иә, өзіміздің елден өндірілген. Біздер бірікпей, бізде басқа амал жоқ. Мен ойыншықты жасадым, тұңғыш рет қазақша ойыншық жасадым, иә. Әлемде аналық жоқ екенін артынан білдім мен оның. Мен бір ойыншығымда мысалға әнұранымызды айтады. Бақшадан бала, бала дүниеге келгеннен бері әнұран жаттап өспеген бала ертең керемет патриот болады деп айта алмайсыз, иә. Анасының тілін қанып қоректеніп өспеген бала ол қайдан жақсы көреді елін? Қайдан жақсы көреді ұлтын мысалға, иә. Соның бәрін айналдырып келгенде мен әнұран салатынды бақшаларға лайықтап комплекс жасадым. Кәдімгідей учебный методист комплекс, оқу әдістемелік құралдары бақшаға арналған. Ол да тұңғыш методика мысалға. Сол бақшалар қолдана ма осы сіздің қуыршақтарды? Бар ма? Бұл қолданылу үшін мысалға мен бақшаға апарып оныңыз. Сіз бақша аралап жүрген шығарсыз мысалға, иә? Бақшаларға апарып ұсынатын нәрсе емес. Бұл білім министрлігі қажет ететін анау бақшаларымды ұрпағым санасын халқы немен толтырам деген кезде анау бар екен ғой, мынау бар екен ғой деп жасап жатқандарды қасына тартып, идеяларын осы ең жауапты, ең салихалы дүниеге пайдалануда. Бижан ханым, Қыдырәлі мырзаның шығаратын осы қуыршақтары бақшаларда біздің бар ма? Бар ғой, өздерінің таңдауына қарай алады ғой. Таңдауына, өзінің қаржылық жағдайына. Бұл біздің балаларға жеткілікті ма? Ол ойыншықтың ән айтқаны, тақпақ айтқаны, санасын дамытуға?
Сіз қараңызшы, біз бәрін қазір бақшаға сілтей саламыз да, бақшада оның бақшаның басшысы бар, ол балаларының тамағын, балаларының тоңып қалмауын, басқасын қараудан басқа уақыт жетпейді. Методист бар, ол әрі кетсе, бір ішкене ғана сабақ алған методикадан бізде тіптен методистер дайындайтын институт та жоқ, колледж та жоқ айналып келгенде. Бір екілі сабақтар өтетін дүниелер бар. Мысалға, сол қыз бала бір екі курсты бітіріп бақшаға келді. Қолында не методикасы жоқ, не боямағы жоқ, ол қайдан шығарады оны. Ал біз алып келеміз де, оны бақшалар өздері таңдап алады дейміз де. Біз оларға таңдатпауымыз керек, біз оларға көмектесіп, дайындап, қолдарына ұстатып беруіміз керек. Міне, Айдана ханым да. Білім министрлігімен бірге, бірігіп отырып, бұл маған қажетті шаруа емес. Бұл сіздің, біздің, бәріміздің ұрпағымыз, балаларымыз үшін істелетін дүние бұл. Бижан ханым, енді Қыдырәлі мырза біраз ұсыныстарын айтып отыр. Енді бұл шет жағасы ғана шығар. Ойыншықтардың барлығы ән айтып, би билей беретін болса, ертеңгі күні балаларымыз да сондай әнші биші болып шыға келмей ме? Жоқ, ол қолдайтын нәрсе ғой, әнші биші болдырғысы келетін ата-ананың арманы ғой. Иә, оған әрине сол үйрететін ойыншық бола ма, жоқ әлде педагогтың өзі бола ма, ол бұл жалпы баланы әнге, биге үйретудің өзіндік әдіс тәсілдері бар. Ал бұл жерде ойыншық оның тек қана көмекші құрал ретінде көрсету. Екінші, жаңа тағы да айттым, ол жалпы ойыншықтар деген ішінде қуыршақ деген бір саласын қамтиды Қыдырәлінің қуыршақтар. Ал ойыншық соншалықты көп түрлі, жаңа ол туралы тағы айттық, ол соншалықты көп түрлі және соншалықты көп салалы және күрделі біртінде баланың жасына сәйкес. Және оның қызығушылығына қарай белгілі бір уақыт аралығында ойнап, одан кейін келесісіне өтетіндей тағы да басқа ойыншықтардың қажеттігін талап ететін жағдай да балар. Ендеше біз қазір бүгінгі күні балаларға беріп отырғанымыз, дайындап отырғанымыз сол балалардың сол қай уақыт аралығында ойынға қызықты, сол уақыт аралығындағы қолындағы ойын құралын тауып беру ғой. Кешіріңіз. Жалпы біз қазір баланың санасын айтатын болсақ, жалпылама ойыншықтың түрі көп, бала екеніне уақытымызды кетірмей ақ қояйықшы, Құдай үшін. Өйткені біздер бір нәрсені түсінейік, әр елдің, әр мемлекеттің өзінің бесік жыры бар, Украинада өзінікі, орыста өзінікі, қазақта өзінікі. Міне содан басталады бұл баланың тәрбиесі. Осыны біз этно немесе ұлттық сананы қалыптастыру дейміз. Кезінде ешқандай методикада, ешқандай білім министрлік жоқ кезде, мысалға зере аналарымыз Құнанбай, абайларды тәрбиелеп шықты емес па? Мысалға. Түсінікті, түсінікті. Ол баланың, яғни санасын қоректендіру, баланың ДНК-сында әр ұлттың өзінің өткізгіші болады, былайша айтқанда код. Ол код тек қана өзінің ана тілінде ғана қоректене алады да. Сіздер соны түсініңіздер. Жақсы, жақсы. Сәкен мырза, біз енді хабарымыздың аяқталуына жартақ минут қалған сияқты, ал біз енді сізге сөз берейін деген, маған мүмкіндік беріп жатқан жоқ. Жақсы, құрметті көрермен, бізге хабарласқан Айнұр есімді көрермен жеңімпаз атанды. Ол кісіге біздің ниет бағдарламасынан сыйлығымыз бар. Ең жақсы, ол кісі пікір білдірді ме, әлде сұрақ, бірінші хабарласып сұрақ қойған екен. Айнұр мырза, Айнұр ханым, біздің редакторларға хабарласыңыз, өзіңіздің сыйлығыңызды алып кетсеңіз болады. Бағдарлама соңында жақсы жаңалықпен бөліскім келіп отыр. Балғындар енді өзіміздің экологиялық таза ойыншықтармен ойнай алады. Оңтүстік Қазақстан облысында ашылған бүлдіршіндерге арналған ойыншық шығаратын цех қазір ай сайын 3-4 мың дана тауар шығарып, қалыпты жұмыс істеп тұр. Алдағы уақытта кәсіпорын Қазақстанда ғана емес, жақын шетел нарығына да шығуды жоспарлап отыр. Ең маңыздысы, Шымкенттен шығатын ойыншықтар еліміздің санитарлық-эпидемиологиялық нормаларының барлық талаптарына сай. Ойыншықтарды жасауда пайдаланылатын шикізаттар токсикологиялық жағынан қауіпсіз, балалардың денсаулығына ешқандай зияны жоқ. Ойыншықтар сапалы әрі бағасы қолжетімді. Шетелдік ойыншықтарға қарағанда әлдеқайда арзан. Басшылықтың сөзіне сенсек, отандық өнім толығымен бәсекелестікке дайын. Құрметті көрермен, балаңыз немен ойнап жүр, қалай дамып жатыр? Сізді алаңдататын басты сұрақ осы болу керек секілді. Біз бүгін ойыншықтардың сапасы жайлы әңгіме қозғадық, пайдалы ақпарат айтуға тырыстық. Ниет бізден, амал мына сізден болсын.